енді айта беруге бола ма, болмай ма? Біріншісі порно индустрия. Нәс кейін шешіп берді ғой, мәке порно. Бүкіл жан-жандығын атын біледі екенсіз. Қалай халықпен жабылып атып сұрап алған нәске ғой десең, қалжың етпе. Бәрі бай болғысы келеді, бәрі жақсы өмір сүргісі келеді. Бірақ сатпай. Сатпай. Андай ғой, жаттығу жасамай пресім болса деген сияқты ғой. Аудиторияны зерттей бастадым. Аудиторияны кім деп ойлайсыздар? Әйелдер. Қыздар дейсіз, қош бір. Қыздар. Қыздар ақшасына қарамайды, қош бірсе. Қыздар, олар сезім бар. Адал партиясына дауыс бердім. Жалпы кедей адамдар, кедей адамдарға сатқанда ұнамайды. Рекламада ұнамайды. Армысыздар, құрметті төртеу түгел болса бағдарламасының көрермендері, 10-шы эфирімізге келдік. Ешқашан басында бұны ең алғашқы естеріңізде ме, бастап отырған кезде ойлаған жоқпыз ғой, 10-ға барады деген сияқты. А қазір онда бітіреміз деген идея болған. Онымен аяқтаймыз деген ия, сондай ой болған. Бүгінгі керемет тақырыптардың бірі 10-шы бағдарламаға Қуаныш мырза өз тақырып таңдады. Қазақта жақсы сөз бар ғой. Сатып алмайтын клиент болмайды дейді, сатып алмайтын адам болады. Туу, мынау қазақтың сөзі. 19-шы ғасырда шыққан бір мақала болды ма бар ғой? Сол. Білмеймін, бір жерден оқып қалғанмын, сол есімде жоқ. Соған байланысты Қуаныш мырзаның ерекше сыйлығы бар бүгінгі. Иә, бізде анау ненің бұл енді көп адамдап жатыр ғой, наркотик сияқты болып қалды, біз бұған отырып қалдық, там әр пятница сайын не қылып деп. Сол наркотик болғаннан кейін дозасын көбейтіп отырмыз. Ең бірінші рет 41 мың теңгенің курстары. Асында бір майда шүйде 5 мың 4 мың теңгеден болған. Кейін 41 мың теңге болды. Өткен шығарылымда 76 мың 800 теңгенің керемет курсы болды. Бұл жолы 150 мың теңге. 150 мың ғой. Доза көтеріп отыр ана доза енді. Сондықтан да бүгін таңғалып, өзіміз таңғалып тұрмыз. Енді таңғалсаңыз, таңғалмасаңыз бәке сол өткенде ескіндіміз айтты ғой, ғалым деді ғой. Сондықтан бүгін 150 мың теңгелік керемет не болады, сыйлық болады. Ол үшін не керек? Ол үшін бар болғаны бұл енді шығарымыз соңына дейін көру керек, ережелерін бір айтылады, ереже қатты қиын емес. Одан тағы да бөлек бонус бар, кейін айтып беремін. Мощный, достар, соңына дейін көріңіздер, мощный бонус бар. Өзім таңғалып отырмын бұл сыйлыққа, әлі ондай сыйлық біз әлі бермегенбіз. Әке, енді біз басқа көрермендеріміз ғана алыстағыны, алыстан аралағанша жақыннан торбал дейді. Басқаны жарылқағанша өзіміздің қасымызда адамдар бар, например, нәскилері жоқ адамдар. Сон уже неше уже эфирден бері комментке жазып жүргендер бар, Ескендір мырзаның нәскиі қашан сүтіне болады дейтін сауалдар. Не сүтіне ол? Не нәскиі? Қап қарасы. Мен тұрып кетейін. Кінәлі Қуаныш мырза. Өткен кінәлі, тұру керек. Кету керек. Бұдан кейін кемеңіз нәски болмағанша. Осы бағдарламада арнайы Ескендір мырза, бірақ кию керек мен. Көрейін. Өзім таныстырайын. Авокадо. Авокадо, пожалуйста, авокадоны алыңыздар. Асықпыз. Авокадо. Екінші нәскиіміз біздің, білмеймін, түсінбедім, но. Классик рапсы ғой. Біледі. Өзі біледі, не алып тұрған біліп отыр. Ананас, әрине ананас. Енді әрине бұл өзі сондай адам болғаннан кейін, бұл әрине бургер. Бургерден кейін енді өзі Спанч болып па? Одан кейін әрине улитка, асықпай жүріп, аңдатпас деген Гарри. Бүкіл жан-жандығын атын біледі екенсіз. Мультфильм бәрін көріп алған ғой. Ескендір мырза, біреуін киіп келіңіз. Бір киіп келіңіз, сахнадан шығыңыз. Рұқсат болса, бір алғыс айтайын сіздерге. Айтыңыз, құрсын. Нәски үшін бе? Жоқ, жалпы сыйлық үшін, хадия үшін. Рахмет, мың алғыс. Талай халықпен жабылып атып сұрап алған нәски ғой десең, қалжың етпе. Жаңа көздеріңіз ғой. Идея мынада ғой, жоқ, шынымен бұл түрлі түсті нәски, түрлі түсті шұлықта тұрған не бар деп ойлануы мүмкін кейбіреулер, бірақ мәселе осындай түрлі түсті шұлықты кие алу, ол біздің біртүрлі болудан қорықпауымыздың көрсеткіші ғой. Яғни белгілі бір деңгейде бір батылдықтың нышаны болып тұр да. Ал енді қазір бүгін батыр боласыз. Бүгін сату ғой, сату үшін батылдық керек. Енді қараңыз, идея неде? Идея. Мен ойлаймын да, бізде кейде концепциялар қатты өзгереді. Кезінде Apple-дың Think Different деген сияқты. Өйткені бәрі IBM жа түрлі түсті бір сұр компьютер ұстап жүрген кезде, сен iPhone ұстағаның немесе iMac ұстағаның бір ерекшелік болды да. А қазір бәрі iPhone ұстайды да. Сәйкесінше Think Different бір өзексіз болып қалды. Мен ойлаймын да, біздің ортамыздағы батырлық ол бәрі түрлі түсті киіп отырған кезде осындай қара классикамен отыра алу деп ойлаймын. Мәссаған. Өзіңіздің бадаласқаныңызға подсвет ретінде, иә? Сөйтіп рұқсат болса, мен мына 5 сыйлықты мына 5 кісіге сыйласам, 5. Ой, мына құды. Лаура Бектұрсын. Ол дайындалып кепті. Подлянсы көп адамға. Дайындалғанбыз ғой, па. Бақберген Бекжігіт. Так, Данияр Қалихан, Фариза Нұрғалиева, Руслан Бекбатыров. Осы бесеуіне. Рахмет. Ал не оқыған мырза? Мырза, ал не болды?
бургеріңіз өтпеді сіздің? Мен бердім сыйлықты, ары қарай өзі... Міндетімді атқардыңыз. Духы жетпеді. Духы жетпеді. Солай ойлаймын. Ол нәскеде кигенге духы жетпеді, сол енді. Әбден ғылым зерттеп. Менде оқиын ал, оқиын менде. Менде комментарий оқиын құрсын онда. Бір досымның инстаграмнан көріп келіп қарайыншы деп қарап едім, өте ұнады, каналдарыңызға подписка да еттім дейді. Рахмет. Бұны жазған Олжан Ташымова деген ханым. И арасында жаңағыдай каналдарыңыз пайдалы екенін, өзіме көп нәрсе алдым деген нәрсе айтып жатыр. Көрдіңіздер ма? Бір жасаған адамның бір инстаграмда болмаса жаңағы инстаграм жазған постыңыз немесе сторисіңіздің арқасында қараңыз, Олжан ханым келген екен, ол кісіге пайдалы болып жатырмыз. Сол адамға Алла разы болсын, Олжан ханымға рахмет. Сондықтан да подпискаңыз жасауды ұмытып кетпеңіз, өте маңызды біз үшін. И бүгінгі осы сабақтың соңында айтылатын, сабақтың соңында жаңағы біздің подкасттың соңында айтылатын сыйлығымыз 150 мың теңге сыйлық үшін де біраз еңбек ету керек. 150 мың теңге оңай ма? Қазір соны қазір айтсақ не болады? 150 мың деген қалай алатын шарттарын кейін айтасыздар. Не сыйлық екенін айтасыз. Сату өнері деген керемет біздің курс бар. Плюс. Плюс. Сонай. Сату өнері деген 150 мың теңге курс. Плюс. Ескендір мырза өзі сұранып отыр. Мен дейді осы жерде бес көрермен дейді. Өзім неге біздің интернет маркетинг курсын оқып жүрдім деп кампусына аралатайын дейді. Экскурсия жасаймын, экскурсия дейді. Айтып келеді. Сөйтіп олармен бір шай ішемін дейді. Сөйтіп бір сабаққа қатыстырамын дейді. Бес адамның қасын басқа қасына жүремін дейді қос бұл кісі. Даттап ол уақыты көп. Басқа қаладан келсе? Басқа қаладан келсе, ескендіріміз айтады, мен қалтамнан шығарып дейді, олардың билеттерін алып беремін дейді ғой. Пойызға немесе самолетқа. Жылайтын пойызға. Достар, естісіңіздер ғой. Егер басқа қаладан болсаңыз, ескендіріміз өзі таңдайды. Басқа қаладан болсаңыз, жолыңызды төліп беруге дайын. Өзі сізбен шай ішеді. Кампусымызды аралатады. Бұдан артық не сыйлық керек? Бұдан артық не сыйлық? Нәски берді. Нәски берді. Нәскиін шешіп берді ғой, мәке бар. Нәскиі жоқ. Мен айтайын, бұл эфирден кейін әйелі бар, рұқсат алған. Нәскиім қайда дейді? Нәскиім қайда мен дейді? Вопрос бар. Бастай құрсын бар ғой. Күлдік ойнадық, әдемі болды. Ары қарай серьезный әңгіме көшейік. Бірақ бізде серьезный шығып болған. Сату тақырыбы енді бізді көбіміз ойлаған кезде әрқайсымыз әйтеуір сатудан бір тәжірибеміз бар. Анау кісінің особенно көп. Бұл кісіде бірнеше бизнесті жапқан. Әсіресе сәтсіз тәжірибелер. Өте көп ол кісіде. Дәл сол сияқты бүгінгі тақырыбымыз сату болғаннан кейін енді адамдарға сату көбінесе қиын. Біреулер айтып жатады, сатудан қашады. Өйткені сатудың арқасында тұрған ең үлкен проблема ол не? Отказ. Отказ алудан қорқу. Мысалы, осыған қатысты не дейсіздеріңіз бар? Ол кісі не дейді екен? Көрейік. Тәжірибесі көп. Бұл тақырыптан мен тыңдамасам сіздерді. Жоқ, сата алмаудан тәжірибеңіз көп болып отыр ма? Жоқ, сата алмаудан айтып беремін, бірақ сату психологиясы. Сәтсіздік психологиясы болса айтатын беремін. Бұл кісі мен бүгінгі біздің антагонист. Білесің ба неге антагонистін? Білемін. Айтыңыз десек болады. Емтиханнан. Ол не ол? Бүгін бұл кісі бәрі жақсы көреді мәке. Бәрі жақсы көреді. Мен ішім күйеді ана жерде бар. Канал қараңыз мәке. Канал аты да Қуаныш Шомбай канал деп тұр. Передачада главный рөлде сіз бар екеуміз жүрміз. Махаббат маныкі. Ойын бар, біз гол салатын дос. Сосын ішім күйеді енді. Ну ничего енді. Қазақтың баласы ғой жәлелім деп па. Сату психологиясы мәке не дейміз енді? Керемет тақырып. Отказ алудан қорқу. Мысалы, ең бірінші сол неден бастайық, адамдар не үшін отказ алудан қорқады бізде. Егер мысалы, ең бірінші нәрсе, сенің бәрі бай болғысы келеді, бәрі жақсы өмір сүргісі келеді, бірақ... Сатпайды. Андай ғой, жаттығу жасамай пресім болса деген сияқты ғой. Танысы не ма? Қанша қатты күлдіңіз ғой. Танысы түсіндік пе? Танысы ой ма? Бәсе бар ғой деймін. Қайдан маған идея келеді? Тамақ ішемін, не қыламын, бар пресс шықпайды, не қыламын. Бәрін жасаймын десеңші оймен. Оймен пресс шығарамыз. Анау енді мынау бір классика, мынау бір нәрсені түсініп отырып классика айтады да, компания сата алмаса банкрот болады, адам сата алмаса кедей болады дейді. Енді бұл енді бүкіл нәрсені қысқартып тұр. Енді сату деген нәрсенің бәрінің өзі, тату дегеннің өзі астында тұрған нәрсе бұл алмасу ғой. То есть алмасу. Мысал үшін бір адам бір компанияға қызметкер болып жалданатын болса, ол да сату. То есть мынау адам кісі өзінің білімін, тәжірибесін. Собеседование деп айтқан кезде өзін жақсы маман ретінде сатады. Иә. То есть сатқанның нәтижесінде ол жерге қызметкер болып тұр. Ал сату процесі әрине интервью момент. То есть егер ол сата алмай жатқан болатын болса, сол интервью сата алмайды, сатқан болса жұмыс істейді. Алмасу. Бұл өзі сату не үшін сондай жақсы нәрсе? Біздің исламда да бар, берекетті, тоғыз берекеттің 10 берекеттің 9-ы сатуда деп айтады. Бұл міндетті түрде базарға шығып сату емес. Жалпы өзіңнің құндылығыңды алмастыра алу. Негізгі өте классикалық сату бұл процесі үйлену.
То есть бір жігіт пен қыз танысқан кезде бір-бірінің құндылықтарын бір-біріне түсіндіріп, алмаса де айтады, мен саған мына күйеу болайын, сен маған әйел бол, екеуміз отбасылық нәрсені құрады. Сондықтан да біздің ажасу деңгейі жоғары болғанына қарағанда, біздің адамдар даже сата алмайтын, бір-біріне сәйкес келмейтін адамдар бір-бірін сатып жатыр ғой, бір-бірін получается. Енді ажасу, одан кейін ажасу көп болып жатқанына қарағанда, енді көп ойланбай. Байтқанда жаңа бизнестегі договор жасаса алып, кейін договорды бұзу деген сияқты болып көрініп тұр ғой. Иә, сондықтан сату бізді сата алмаймыз деген адамдарға мен сенбеймін. Иә, бұл енді бұл сатудың табиғаты сондай алмасу, сатудың алмасу үшін. Бізде жаңа келіп отырық қой, мысалы сіздер қазір бізге осы видеоны да қанша отырыңыздар, көріңіздер, бізде сіздерге мынаны береміз. Бұл да сату бұл жерде. Ал бірақ әрине бізде сатуды тек қана бұл кең мағынасында бізде енді әдетте сату деген нәрсені бұл ақшамен өлшегеннен кейін енді осы ақшамен сатуда проблема бар. То есть сатуда негізі проблема жоқ. Осы ақшамен сатуда проблема бар, сатудың ар жағында тұрған нәрсе әрине бұл отказ. Енді отказдан сол кезде былай ғой, біз итак күн сайын сатумен алысып жүрміз. Әрине. Өзіміздің идеямызды сатамыз. Мысалы айталық, жаңағы сіздің оқыған комментарыңыздағы сияқты сол қарындасымыз осы бағдарламаны басқа біреуге сатты. Иә. Дұрыс па? Мысалы қаратты, комментарийін оқып, жаңа немесе постын оқытты, осы бағдарламаны қызықтыру арқылы ол сатты. Дәл сол сияқты ол сата алады. Бірақ мәселе ақшаға келген кезде туындайды да. Ақшаға келіп сатуға келген кезде. А бірақ идеясын сатқан кезінде, тегін нәрсені, бір нәрсені, жақсы нәрсені айтқан кезде, а сату деген негізі содан шығып отқан жоқ па? Яғни сен өзіңе ұнаған, өзің пайдаланып көріп, немесе жаңа көңіліңе толған нәрсені басқа адамға ұсыну да. Ақшаға. Иә, ақшаға. Румидағы кейсің іші есіме түсіп кетті да. Қоныш бірзі айтатын, мысалы жастар, немесе қазақтарды алсақ, қазақтан асқан бір қонақжай халық жоқ сияқты дейді да, жаңағы білмеймін біреу келсе жаңағы атын, соңғы атын сойып жүру, немесе тапшанын балталап жаңа отын жағып жүру деген сияқты сипаты бар бойында, бірақ дәл сол кісілер мысалы даяшы болып, немесе официант болып мейрамханада істеген кезде бағана ғана қонақжайлылық жоқ болып кетеді дейді да. Тура сол қасиетті ақша үшін көрсету керек, бірақ келген кезде блокқа түсіп қалады дейді. Мен мынада деп ойлаймын да, мәселе бұрынғы тақырыптардың біріне қайтып келеміз, ақшамен қарым қатынастың дұрыс қалыптаспағанында. Байқасаңыздар, көп жағдайда біз бір әрекет істейтін кезде оны ақша үшін істеу керек болатын болса, біз ми автоматом тұрмыз болсады екен да, тежегішке блокқа қоя бастайды да, мынау керек емес деген сияқты. Мынандай бір зерттеу бар, енді рұқсат болса, candle problem дейді, шамшырақ, майшамның проблемасы дейді. Сол кезде адамдарға түрлі тапсырма береді. Тапсырмалар оңай болуы мүмкін, қиын болуы мүмкін. Сол кезде қызығы, ана тапсырманы сен жай орысша айтқан кезде для интереса орындасаң болады да. Для интереса орындаған кезде адамдардың мынау потенциалы ашыла түседі екен де, қиын тапсырмаларды оңай орындайды, қиналмайды, өнімділіктер өседі. Бірақ тура сол тапсырманы ақша үшін істеңдер деген кезде аналар тіреліп қалады екен, істей алмай қалады ше. Сонда бір енді тереңірек зерттесе болады идеяны. Бірақ ақшаның бізге жаңағыдай кері әсері бар екендігін көрсетеді да. Айырбасқа ақша келген кезде тоқтап қалатынбыз. Сол үшін деп айтылып отыр ғой, жаңағы бұл сату психологиясы деп, сатудың өзі техникасы бар. Спринт, спин, там болмаса линейный продажи, там спринт, жаңа скриптер, болмаса там тональность, ол техника. Бірақ техникадан бөлек осы бір психология бар. Иә, психологияңнан сен вопрос болатын болса, ол үшін таныс психологқа білесіздер ғой, бар көреді. Ал сол кезде адамдардың сата алатын, сата алмайтын адамдар бола ма әлде қалай? Біреуде туа бітеді, немесе біреу қабілетке байланысты ма, неге байланысты сатудың? Мәке, сата алмайтын адам болмайды, сата алмайтын бала қараңызшы. Баланың, адамның өзі ең бірінші сатуы баланың жылап, жыламаған балаға емшек жоқ деген мақалдың астында тұрған нәрсе сұрамаған адамға, яғни сата алмаған, ұсына алмаған адамға тамақ болмайды деген сөз ғой. Егер бала жыламаған адам, мысалы үшін бала ол аштан өледі. Ол кішкентай нәрсесі бар, кейін ол өзінің бала кейін ол бірінші жаңағы анасының сүтін сұрап талап етсе, екіншісі оған внимание керек болады, вниманиені талап етеді, ол жылайды, ол да сату. Одан өскеннен кейін барып ананы алып бер, мынаны алып бер деп басталады, жайлап жайлап материальный бола бастайды ғой нәрсенің бәрі. То есть сата алмаған адам скорее всего мына видеоны көріп отқан жоқ, ол өліп қалды уже. Сатуды манипуляция деп қарауға болады ма? Сатуды сөйтіп ойлағаннан кейін де андай сату бір жаман атта сияқты, сондай бір стигма бар сияқты. А оған не дейсіздер егер шынымен? Не үшін ол қалыптасады сол? Қарап классика жанрын айтайыншы, классика жанрын. Құдай бұйырса мен уже иншалла ертең немесе ертең арғы күні әке шешеме соған отқан үйді рәсімдеймін. Суммасы айтпай қояйын, нормальный сумма, 100 мың долларға жақын сумма. Айтпай қояйын деп айтып қойған сумма. Бірақ сатқан кезде мен сатып алдым ғой. Ана адамға мен қазір алғысым шексіз де шемеш. Сатып алғаннан кейін даже айтқым келіп тұр, мен Алла разы болсын деп. То есть сатқаннан кейін ол жерге сатуға көмектескен өзіңіздің ағаңыз бар. Оған мен алғысым шексіз. Не үшін? Өйткені менің қажеттілігімді қанағаттандырып отыр. То есть мысалы үшін қараңызшы, анау бізде офлайн курстарға орын жетпей қалады ғой, сонда жалынады ғой адамдар, қуаныш аға маған орын тауып беріңізші, төлеуге дайынмын, одан орын тауып берсе қалай қуанады? Иә, сол сияқты анау неде маска іздедік, ал біз не болды, маска сатпаса дәрі іздедік жазда, ол сатпаса сол проблема қайтадан туды, сатпағаннан кейін болып тұр емес па?
Масканы да сатпағаннан кейін, жа дәрілерді сатпағаннан кейін отыр ғой. Сондықтан сатудың, қайтадан айтайын, астында тұрған нәрсе, үлкен нәрсе, бұл жақсылық жасау. Как бы обмен ғой, сен оған бір қажеттілігін. Әрине, егер де сен барып алып, өткенде келіп, жаңағыдай үйге келеді де, жаңа манипуляция жасап, тығып кетуге болады. Бұл сату емес, бұл алаяқтық. Оның аты бар, аты бөлек. Бұған осыған қатысты айтайын. Негізі продуктке сенсе кез келген адам, ол сатады. Продуктке сеніп, ең бірінші өзің сатып атқан затына сену керек, ол заттың басқа адамдарға көмегі тиеді деген сияқты. Сезіктер сені көріп дейсің ғой. Иә, сезіктер сендіреді олар. Олар кәдімгі алаттар сендіреді, сендер мынау адам мына крем маған көмектеседі. Негізі шынымен көмектесіп жатқандар да бар, оларды да жамандауға болмайды. Ол негізі бізге продажаның жақсы, ол осы сетевойдан келген негізі. Продажа техникалар. Иә, техникалар. Бізде отдел продажда өзіміздің сату бөлімінде бір қыз болды. Момон қыз. Өзі негізі сата алмаймын деп ойлаған. Басында шынымен нәтижелер онша емес болды. Даже кей кезде 0 продажа, 1 продажа мен қайтқан кездері болды. Кейіннен кейін ол сол жерде жүріп, үйреніп, сатудың қыр-сырын біліп, кейіннен кейін жақсы нәтижелер көрсете бастады. Мен ойлаймын, негізі шынымен сата алмайтын адам болмайды. Ол бірінші үйрену керек. Үйренгеннен бұрын ең бірінші нәрсе жаңағы продуктке сену. Продуктке сенсеңіз, сіз уже негізі адам баласы түбінен жақсы адам ғой, ол біреуді алдағанды ұнатпайды, біреуге сатып жібергенді ұнатпайды. Сатып жіберу деген сөз бізде намен қалыптасып қалғанда пихатет жіберу немесе басына кигіп жіберу, алдап жіберу, иә, алдап жіберу немесе сатып жібердім деп бір андай, ну, считается деген сияқты болып қалғанда, а жоқ, қымбатқа сатып жібердім. Иә, қымбатқа сатып жібердім деген сияқты бір мақтанат елдер. Мен пихатет жібердім анаған деген. Осы сөздің өзі дұрыс емес. Ал егер де шынымен жаңағындай продукт әдемі болса, мысалы Қуаныш Мұзаған жаңағы сатып жүрген кісі Қуаныш Мұзаға жері ұнап тұр, әдемі болып тұр, ол да продуктіне сенімді болып тұр, сол үшін сатып тұр ғой. Қуаныш Мұза оған рахмет сол үшін айтып тұр. Мен ойлаймын, сондықтан ең бірінші бұл жақта критерий продуктке сену керек, сол кезде продажа болады. Бір зат қосайыншы, мына несін түсінікті болу үшін, иә, матрица сияқты. Сатуға проблема болып тұрғандығы, бана, енді сатудан өзінде проблема жоқ, бірақ оны ақшаға айырбасқа келген кезде біздің басымызда ми блокқа түсіп тұр. Енді мынандай бір зат қоссақ, менеджменттің дұрыс сатып істеу дегені. Яғни екі түрлі ұғым бар: дұрыс сатып істеу және затты дұрыс істеу. Сату ол дұрыс сатып істеу. Яғни кез келген зат. Бірақ мен мысалы сол сату қабілетімді, менің жаңа ақшаға блокқа түспейтіндігімді, психологиямның дұрыстығын, затты дұрыс емес десем, яғни бағанағыдай керек емес тауарын пихатет жіберсем, керек емес, білмеймін, неше түрлі заттар бар ғой, зиянды заттар, тақсын тағып, білмеймін, жаңағы неше түрлі азарттық ойындар бар, құмар ойындар. Сол сияқты заттарды сатып жіберуге пайдалансам, ана қабілетті, яғни дұрыс затты дұрыс емес затқа қолдансам, онда бағанадай пікір қалыптасатын сияқты да, сіз айтып отқан, бұл манипуляция, бұл адамдарға керек емес деген сияқты. Егер біз дұрыс затты дұрыс десек, онда ешқандай проблема жоқ деп ойлаймын да. Саталатын өнерімді бағана сіз айтып отқанда дұрыс тауар жұсқа сатып салсам, дұрыс өнімге. Мұнда ешкім ренжімейді. Манипуляция дегенді қалай түсінесіз? Айтыңызшы, мысалы манипуляция дегеніміз, қараңыз, сіздің негізі шын мәнісінде ол зат ешқандай болыңызды шешпейді, ешқандай проблема керек, проблемаңызды шешіп бермейді ол зат, бірақ ол келеді де сізге бағана саталу қабілетінің көмегімен пихатет жібереді. Жоқ, мысалы үшін андай болған классика, бұл ескіні қайтадан, бұл алаяқтық. Мынандай болған: тегін диагноз жасайды үлкен кісілерді, сөйтті сен рак болайын деп жатсың, андай болайын деп жатсың деп оларды қорқытады. Диагноз көргенше қорқытады. Одан кейін оларға кредитке, там болмаса рассрочкаға, болмаса басқа нәрсеге 1 миллион, 2 миллион теңгенің емін сатып жіберді. Бұл сату техникасы, то есть дұрыс сатты, дұрыс емеске қолданды. Қорқытып ана адамды. Сіз мамаңызға әңгіме айтып беріңізші, бір не қалай еді? Неде интернеттен бір аяғына пластинка ма заказ берген. Негізі ол негізі 1000 теңге тұратын заты. А интернетте оны 17 теңгеден сатып жатыр да. А негізі қанша есе көп сатса, ол неге саналады? Машина есе саналады. Жоқ, исламда негізі 2 есе дейді. 2 есе. То есть ана бір өзінің нарықтағы бағасы бар, содан негізі 2 еседен аспау керек. Иә, сол заказ берген әлі есінде. Мен мамаға айтамыз, бұл отказ берсеңіз, мен оны таптым, басқа жерден апарып беремін десем. Сөйтсем, мама отказ беруге звондаса, ана кісілер айтқан, там типа, сен болмайды, саған сотқа береміз деген. Мамам қорқып тұр. Сонда қарапайым халық осындай манипуляцияның астында қалып алданып жатады ғой кейбір заттарда. Иә, осылардың кесірінен бұл да вроде бы сату ғой, барасың вроде бы, иә, былай жалпы табиғатына сату бар, бірақ бұл сату емес, бұл алаяқтық қой негізі. Андай мысал сияқты ғой, мысалы қараңызшы, бір кісілер бар, мысалы өзінің уақытын, өзінің ресурстарын өте тиімді жұмсайды, тура осы ресурспен ол сіз ана кітаптар жазатындай, мысалы бизнесқа барса болатын еді, бірақ ол мысалы қылмысқа барады. Яғни дұрыс сатты дұрыс емес дейді да, сәйкесінше адамдардың қылмыскерлерге көзқарасы дұрыс емес қалыптасады да, яғни алаяқтық қой. Иә. Яғни осы екеуінде бір баланс ұсталмаса, онда үнемі бір жаман зат болатын сияқты да. Мысалы анау NLP деген нәрсе бар ғой, нейролингвистикалық программирование дейді. Адамдармен мысалы отырып, сіз сөйтіп отырсыз мысалы да, мен бірінші сіздің положениеңізді толық қайталай бастаймын, мысалы үшін
сөзіңіз бен жаңа уже несімен біраз оқытан сіз автоматты түрде мен бесте басам, сіз мен әрекетім айтылай басайыз. И болды, сіз уже, мен сіздің кез келген нәрсемді сізге жасата аламын уже, айтқан нәрсем үші. Еркіне қарсы. Иә. Ол моментте сізге ол тауар керек па керек емес, сіз ол тауардың алып қойғаныңыз үйіңізге барған кезде түсінесіз де. Мына жерде сіз түсінбейсіз, мысалы. Тура сол сияқты онда инструменттерді, жаңа методика, техникалар қолданатындар өте көп. Ол қыпқылдан алаяқтық және манипуляция саналады. Екінші нәрсе бар, сауданың берекеті бар, дейміз, сатудың үшін мысалы. Яғни сен оны түсінетін адам біледі, ол ақшаның ертең берекеті болмайтынын мысалы шы. Анау есіме түсіп кетіп отыр бір оқиға. Марғұлан аға айтып еді ол, бір үй алайын деп отыр. Сол үйді жаңағы бар, бағасы немістер дейді, екі неміс үй алып отыр, сөйтіп бағасын бірнеше миллион доллар деп. Сонымен бұл кісі түсіреді, жарты жылдан кейін тағы ғана хабарласады, сөйтіп айтады, жоқ, ол баға тағы төмен түс. Сонымен бір 700 мыңға ма, бір келіседі, иә, баға келіседі, сөйтіп түсіреді, сөйтеді де марғанаға жаңағы келісіп болды, келістік дейді. Сөйтіп оған ана ақшаны емес, үстіндегі ақша қосып береді да. 100 мың доллар қосып береді. Үстінен 100 мың доллар қосып береді. Сөйтіп болса, аналар таң қалады, немістерші. Неге өйттің деп, несімен деп ше. И сол кезде айтқаным ұнап қалды да, өйткені мен біліп отырмын ғой дейді, ол қанша түсті ғой дейді да, скидка жасап ше. Ол да, что бұл жерде екі жақта ұту керек дейді да. Сатқан кезде ана қуаныш ода бір қайда болар да. Ол анау маған риза болып жатыр. Иә, андай көңіл күймен кетпесінші дейді да, үйін сатып жатыр, маған жерін сатып жатыр, жаман көңіл күймен кетпесінші. Ертең ол да маған риза болып кетсін дейді да. Тура сол сияқты бұл жерде соңғы біз бірдеңені сатқан кезде көбінесе мысалы аяқ киім ба, мысалы бірдеңе сатып жатсақ, анау базарда тұрған кезде бұрын есімде да, қасында тұрғандар жыртығын көріп тұрса тез алып кетсінші дейді да. Клиенткеші қазір ана жерден кеттің болды ғой, ертең дәлелдей алмайсың ғой сенші. Сен оны үйден жыртып келдің ба, не істеп келдің ба? А қазіргі уже методика барған сайын, шын сауданың берекесі, сен көріп тұрып, а жоқ кешіріңіз, мынау жыртық екен, мен сізге ауыстырып берейін. Немесе бағасын түсірейін. Иә, немесе иә, мына жер мынандай бар екен, минусы бар, мына жер мынандай дефектісі бар. Мен сізге одан қайта бағасын арзандау берейін, содан кейін десең, ол мүлдем басқаша сатылады. Сонда саудада бұл сатуда екі жақта тұру керек. Сатушы да, сатып алушы да. Ол өте шарт, шарт, бірақ жаңағы мәкең негізі тонкий нәрсе айтып кетті. Жалпы біз ана бір өзі ескендіріміздің классикалық несі бар, несі бар, балалардың еған жаттығы ұшы анау, сан мен сапа деген нәрсесі өлшеуші, енді оны айтпай қойын, қатты не қылып қажет жоқ, ана бір тез жасайды да, адамдарға, кішкентай балаларға болады, мысалы үшін екі үлкен, мысалы үшін айталық, ұзын андай бір печенье болуы мүмкін, екі кішкентай печенье болуы мүмкін, бірақ екі сан болғаннан кейін екеуі бірдей болып қалады да, сен екі печенье бар ғой деп айтсаң, ана бала көніп қалуы мүмкін да, то есть бұл жерде сан мен сапаның арасындағы корреляцияны балада пайда болмаған. Екі печенье ма, екі печенье, бірақ yeah, сандық, сапалық сипаттамаларды ажырата алмайды. Иә, yeah, ана үлкенірек ол, одан әлдеқайда көбірек деген нәрсе білмей тұр. Тура сол сияқты бізде кішкене осындай бір искажённое болғаннан кейін біз ойлаймыз, так, там 500 мың теңге ақша болса, менің өмірім жақсы болатын еді деп ойлаймыз. Болмаса бір 250 мың теңге айлық алсақ, жақсы болатын еді деп ойлаймыз. 5 миллион тапсақ болатын еді. Жоқ, бұл жерде компонентте сан да бар. Жақсы, дұрыс. Енді мысалы үшін сен машинаны, Toyota Camry қазір 15 миллион теңге болмаса, ала алмайсың енді, дұрыс енді. Ол понятно дала. Бірақ бұл жерде сан бар. Екіншісі, үші бұның сапасы бар, ол не? Ол берекет. Егер сен, мен айттым, талай рет көргем, 100 мың, 150 мың теңге айлық алып жүріп, 150 мың айлық алып жүріп, бірақ киген киімі, жүрген жүрісі 300, 400, 500 мың теңгелік адамдар көргенмін. Сіздер көріңізші, сонда да болады өзі, әр жерде бір адам болады. Ана бір берекеті бар да, анашы, адалдығынан, как бы ана тірлікке деген жұмысының несінен, өйткені ана айлық берген кезде де, біз енді талай адам айлық бергеннен кейін білесің де, ана адам айлыққа келісіп қойғансың договор бойынша. Договор бойынша келісіп тұрсың. Бұл жерде көбі бәрі кәсіпкер емес қой, қызметкерлер болған. Договор бойынша келісіп тұрсың. Бірақ айлық берген кезде іште бір сезім болады да, анау қанағаттанбағансың сенші. Ана жерде қанағат. Е, қызметте қанағаттанбағансың. Бірақ договор бойынша келісіп қойғансың. Е, бересің сол айлығыншы. Бірақ іште қалып кетеді ана жерде ше. Ол ана ақшаның берекетін ала ма? Ну, алады. Бірақ бұл жердегі мәселе қандай? Біздің келіскен суманы беру, ол біздің міндетіміз, договорда жазылған, жалпы шарт бойынша да. Бірақ ана сатып тұрған адам да, ана адамды мейлінше қанағаттандыруға жұмыс жасау керек та. Осы бойынша ана кім? Стивен Кови әдемі айтады ғой. Уин уин дейді мысалы. Яғни екі жақта ұту керек дейді да сауданан ше. Анау алып жатқан адам да, сатып жатқан адам да. Өйткені біз көбінесе бір затты сатқан кезімізде бізде андай болады ғой. Керісінше біз ғана ұтуды ойлаймыз да. А екінші жақ ар жақта қалай кетеді, ол қандай көңілмен кетеді, ол қандай жаңа ертең сен жайлы қандай ой ойлайды, мүлдем қызық емес мысалы. Осы жерде, осы жерде таңдарыңыз бар ма? Осы жерде көбінесе ең біздің қателік жіберетініміз осы жерде сияқты да. Кең ойламау. Иә. Yeah. А не, кеше Мұхтар Ниязовтың айтқан есімен түсіп отыр да ана. Индонезияға дін қалай келді дейді да.
яғни уағызбен немесе мінберге шығып алып ақыл кеңес айтумен емес дейді да, тек саудамен келген дейді да. Енді қазір андай бір исламдың ең кең тараған мемлекеттердің бірі ғой, қателеспесем 90% мұсылмандар да, сонда тек саудамен адамдар келген, алардың саудасының берекетін көрген да, ана шынайылығын, адалдығын же, сөйтіп андай былайша айтқанда жүректер жоланған ғой. Мен ойлаймын да, шынымен егер біз саудада сіз айтып отырғандай бір жақты өзім және өзімнің пайдам емес ана тарапты да қарайтын болсақ, негізі сол көбі айтады ғой, win-win ең тұрақты модель дейді ғой. Онда алысқа барады. Жоқ, анау жоқ, негізі мынау сауданың несі, жаңа айтқан мен анау түсіне алмайтын аналогиясы алуға қиын адам, мынаны ойлаңызшы, маска жетпей жатқан немесе дәрі жетпей жатқан адамға, дәрі жетпей жатқан адамға сіз дәрі сатқанда қалай болып еді? Ойлаңызшы, қандай көмек болар еді? Мен өйткені дәрі іздеп дәрі алған адам ретінде мен прям анау бағасы бөлек әңгіме, бірақ анау әкеп бергені қандай қуанышы да. Тура сол сияқты сіздің өніміңіз анау адамды қуанту керек қой. Дәсі ол адамды ана әрине мысалы үшін там бір фото артына бір фото обой алған адамның қуанғанымен дәрі алған адам қуанғаны үшін бөлек болады, бірақ анау мұқтаждығын шешуі, ана қажеттілігін шешкен кезде мысалы үшін мен есімде өткенде iWatch осындай не ұйқының жаңағы фазаларын өлшейін деп iWatch алуға тура келді да, и іздейсің, и анау алған кезде алдында жаңағы телефонды алған адаммен сөйлестік, қуаныш алсын цветіңіз осындай да, осындай цвет міне осындай не бар дегенге қарайсың, мелочь, но уже бір жағымды, иә жағымды, уже бағасы бөлек әңгіме, анау құндылығы көп та оны жасайтын ше. Ал бізде енді сол өкінішке орай құндылықты ойламайды да, тек қана құнды ойлайды. Бұл мен сізге нені бір классика жанры, бұл не ғой, ақшалай сату. Бірақ тағы да бір оның алдында сату бар, мысалы үшін қараңыз, мысалы үшін кездесуді сату, болмаса совместный прямой эфир шығаруды сату, мысалы үшін болмаса қандай нәрсе болуы мүмкін, ойлаңызшы, сондай бір міндетті түрде ақша емес, бірақ сен выгода аласың, қандай нәрсе болуы мүмкін, болмаса бір какой то бірге партнерство сату, болмаса басқа да сондай нәрселердің бәрі, бұның астында тұрған бұл да сату. Бұл жерде қандай нәрсе болады, жаңағы тек қана алушы позициясында, тек қана алушы. То есть келеді да, маған есімде бір бала келіп ютуб каналын жүргіземін деп, Қуаныш мырза соған алғашқы қонақ болып сізді шақырып тұрмын дейді. Айтамын, жақсы, бірақ как бы маған не пайда? Маған бұл как будто мен бір пайда қоңыз адам болып көрініп қалдым дедіш. Айтамын, қара, сен менің бір пайдалы нәрсе айтатынымда көзің жеткеннен шақырып тұрсың ғой, так сен маған очевидно ақша төленіп тұрған жоқсың, так бұл не болуы мүмкін, демек менің әңгімем көбірек адамға жету керек болды ғой, так сондықтан көбірек адам жетейін десем сенде подписчигің жоқ, и смысл каналыңда адам аз отырып тұрған бері сен тек қана сен ғанасың ғой, маған қызық емес, лучше мен барайын да білмеймін басқа бір блогерге барайын, сол әңгімені айтайын, зато тура сол мағлұматты көбірек адам естиді, ал қайсысы маған керек? То есть сол жігіт мәке әлі қарай жүргеніне 6 жыл болды, әлі сол каналын ашқан жоқ. Сол қашан 300 подписчик болды, подписчик болды. Дэн Кеннеди ше. Сол да дейді, сен мысалы бір кез келген адамға тауар не қызмет ұсынып жататын болсаң, ол не ұтатындығын бірінші айтып бер дейді да. Яғни сол тауардан, сол қызметтен. Сен миыңда сол болса, ана презентация жасауда ұсыну да жеңіл болады ғой. Андай мысалы мен не ұтатындығымды айтып берсем, ол жерде андай алысқа шаппаймын да. Иә, анау көп осы делкалардың көбісінде проблема, мысалы үшін мен енді Марғұлан ағаны қатты жақсы көремін, өте қатты жақсы көремін. Білмеймін, бұл миллион доллар коучинг алып жатқан шығар, может быть, егер ақшасын сен санай алмайсың ғой, бірақ мен қалай істеймін, айтып жатырмын ғой, осы уақытқа дейін мен ол кісіге қалай пайдалы боламын, соны ойлайтын да. То есть мен қалай пайдалы емеспін, өйткені мен білемін да, ол кісі бір ауыз сөзі, бір момент, бір ақылы, бір кеңес, бір қой дегені, бір ұрысқаны жетеді да, сен білмейсің ғой. Ол жұмамен айналыспай ақ қой деген айтқан бір сөздің өзін. Иә, болды, неғыласың, қойшы деп, ол әшейін айта салуы мүмкін, бірақ ол сенің өміріңді өзгертіп жіберуі мүмкін да. Ал бірақ бізді қандай модель, мен тек қана сол кісіге әйтеуір былай айтқанда жағудың ана жақсы жағынан жағудың несін істедім, ол не ұтады, сапары болса сапарында бір көмектесу, ең элементарный әйтеуір сұңғасын ұстап жүрейінші деген методика болатын да, қызмет, иә қызмет жасау ше. Ал басқа жерлерде болады, жаңағы тікелей эфирге қуанышымызды осында істейміз, біз тікелей эфир там шығайық, подписчик аз, анау аз, енді ол жерде сен шыққың келмейді. Ал егер былай айтса, Қуаныш мырза қараңыз, неді анада аудитория болып отыр там 500 адам болып жатыр қазір, мысалы үшін 500 адам подписчигім бар, бірақ менге нишевый. Оны былай ойласаңыз болады, примерно 500 адамдық үлкен конференцияда ойласаңыз болады, осы жерде өзіңіз өніміңізді сатсаңыз болады, бәрі атау бірінде міне осында осында міне активность платежеспособный деп түсіндірсе, уже ойланып қалуы мүмкін. 500 адам мен платежеспособный нишевый 500 адамның арасында айырмашылығы бар ғой. И бірақ мынандай деп айтса, ойлаңызшы, Шымкенттегі бір үлкен конференция зал жалдағымен бірдей ғой деген сияқты болса қалай? То есть бұл да сату, бұл да құны түсіндіру. Сенде іштен көзгеруі мүмкін, бірақ мақсатың сенің элементарный анау адамға беретін пайдаңды, ол уже айтады да, давай сөйлесейік деп айтады ше. Ана қоғамдық лекцияға шақырғанымыз есіме түсіп кетті, Марғұлан ағаны шақырғаныңыз, Марғұлан аға фейсбукта жоба істеп жатыр, и көп халықтың тарапынан бір не болды да, әсіресе қазақ тілді аудиторияның тарапынан не ол деген сияқты. Марғұлан аға айтамыз, мынаны қазір түсіндіру мүмкіндігі деген сияқты ше. Сіз қазір айтсаңыз, халық сізді кәдімгі қабылдайды деген, ана бір білмеймін, сондай бір идея болды. Мысалы сізбен қоғамдық лекция болған кезде де андай қазір жастар кітаптың құндылығын түсінбейді дейміз да.
Енді оны өзіңіз түсіндірмесеңіз кім түсіндіреді деген сияқты. Енді Қуаныш мырза, оны давай кітапты айтайық деген сияқты. Мен ойлаймын да, шынымен де ана кісінің пайдасын айта алсақ, жоқ, біз өзімізде де іште қанша өнім дайындаған кезде үнемі баста тұрады ғой. Бұл өнім, бұл қызмет, бұл курс ана кісіге не береді? Содан бастап ана кері дизайн жасауға тырысамыз ғой. Сәйкес жоқ, ішінде нау болу керек, нау болу керек, нау болу керек деген сияқты. Мынандай бір нәрсе айтайын. Ана психологияда, мен психология тұрғысынан келетін болсақ, мен дегеннің шеңбері бар дейді. Яғни мен қай жермен шектеледі ана баяғыда қателеспесем астаналық бір университеттердің бірінде істелген тәжірибе бар ғой. Бір кісіге келіп қазақтар жамандайды, ішкі міндемейді, бәрі қарап отыр. Сөйтіп маған рулар жамандай бастаған кезде шулайды ғой ше. Айтады, ей бағана қазақ жамандығына неғып тыныш отырдың деп. Жаңағы мен деген шеңбері рудың шеңберінде отыр да. Кейбіреулердің мен деген шеңбері білмеймін пәтерінің плинтусымен шектеледі да енді. Ол қай жерге баратын сияқты. Бағана саудада мен және менің тауарым және менің табысыммен шектеліп тұр ғой меніңше. Егер сол мен деп ойлаймын да бір кең болса, ана кісі де кірген болса оған тарапқа, мен автоматом оның да қамын ойлайтын сияқтым да. Осы жерде маркетингте негізі осыны зерттеген ғой. Мысалы маркетинг ол сауда да. Ең алдымен сенің мақсатты аудиторияң, целевой аудиторияң зерттеп ал дейді да. Тура сол, егер сен маркетингті білетін болсаң, онда сен өмірің кішкене жеңіл түседі негізі. Мысалы мен өмірімде бір оқиға айтпадым ба алдында, үйленетін кезде маркетинг қатты қолдандым да. Өйткені маркетинг үнемі бизнесте қолдана берген екен, өмірімді неге қолданбаймын деген ой келді да. Неге мысалы мен компанияны қалай халықтың көз алдында, басқа адамдардың көз алдында керемет қылып көрсете аламын, ал өзім неге көрсете алмаймын деген сияқты. Сөйтіп аудиторияны зерттей бастадым. Аудиторияны кім деп ойлайсыздар? Әйелдер. Жасы белгілі дейсіз ғой, бар ғой. Әйелдер. Қыздар түзеші қойшы, қыздар. Әркімнің ойы. Жыныс әйел деген аватар клиенті шықты дейсіз. Қыздар сөйтіп жасымен жаңағы өзімен бірінші анау маркетингте идеальный клиентін жасап ал деген бар да. Геолокация қойдыңыз ғой. Жоқ, оған әлі ол кезде жоқ еді, геолокация деген. Сөйтіп идеальный клиентін жасап ал дейді мысалы. Идеальный клиент кім болуы мүмкін? Бойынандай, шашымандай, жаңағы оқыған болу керек, мынандай болу керек, қандай болу керек. ВКонтактеде оңай етіп жасап аласың, иә. Жоқ, өз бірінші ойыңмен жасап ал бірінші. Ең бірінші идеальный қандай жаңағы деген сияқты клиентің енді қызып тұр ғой. Сөйтіп мында параметрлер бар. Иә. Сөйтіп жаңа бәрін жасап алдым и ВКонтактеде поиск друзей деген жерінде и мен не істедім, ана мақсат аудиторияның бөлін зерттеп бастадым, олар қандай жігітке тигісі келеді. Сөйттім да енді сол ғой, содан туындап жатыр ғой, оған қызық болу үшін. Сөйтіп бір анау бағдарламаға барғам қыздар арасына деген. Ойбай, сол жерде әдемі шығып қойғанмын да видеода ше. Сөйтіп сол видеоны қоямын, қырқып аламын да жаңағы ше. Бірінші и прикрепить етіп қою керек, бірінші главный неге қоямын и астына өңкей умный сөздер жазамын. Филос, Сократ, жаңағы Сенекалардың ана неше түрлі сөздерінен қыздар қызымды ұнайды ғой. Упаков. Иә, қыз аудиторияны конкретно біліп тұрмын мен. Бөлім біліп тұрмын, әлсіз жағын білу шығын бәрін біліп тұрмын. Қараңыз, звезда, видео қарасаң, сонда тұр ғой, звезда, ақылды. Иә, ақылды деп тұр, иә, иә. Енді ақша, енді видео болған екен, сол, значит, потенциалы бар деген сөз. Қыздар ақшасына қарамайды, Қуаныш мырза. Қыздар, олар потенциалына қарайды. Яғни болашақта бұл мені сіз қалсаңыз өсу мүмкіндігі. Маке қай жылдарға не? 2014-15. Ол нарық өзгеріп кеткен қазір. Нарық өзгеріп кеткен қазір. Жоқ, маған ол нарықты Қуаныш мырза қай жақтан білетін екен? Жоқ, Қуаныш мырза. Ол сезім, маркетолог. Ол нарық мынандай, Қуаныш мырза. Аудитория неше түрлі бар ғой. Сондай жақсы көретін аудитория бар, и мынандай потенциалына үшін істейтіндер. Маған сапалы аудитория потенциалына қарайтын аудитория керек бұл. Сөйттім де, сөйтіп жаңағы оға дейін мен 10 қызға дружба жіберем. Аудиторияма 10 қызға жіберем, тек соның үшеуі ғана қабылдайды мен достығым. Маркетологпын мен. Конверсия 30%. Иә, мен қарап отырамын ғой несін. Жаңағы анау статистикасын қараймын ғой. Маркетологпын өйткені. Сөйтем де, и жаңа бәрін өзгертемін, әдемі фотосессия жасаған суретті қоямын, жаңа видеоны қоямын несімен. 7-8 қыз қабылдайды. Мен не болды? Иә, 10 қызды қайтадан жіберем. 80%. 80%. Еще ең қызығы, арасынан бір-екі қыз өздері жазады, біз таныспыз ба деген. Оған дейін мен жазатын. Ауыс көтті заман. Иә, оны ойладым ғой, мысалы мен маркетологпын, мен өмірім жаңағыдай компанияларды үйрендім, неге өмірімді қолданбаймын деп. Бүйттіңіз ба, өзімді сатамай жүрсің? Иә. Бұл қысқа сатамын дедіңіз ба? Жоқ, проблема түсіндім ғой. Проблема қыздарға ренжі берсем болады, маған қарамайды деп ше. А мына жағында енді өзіме алып келдім да. Қалай мен не істей аламын? Жауапкершілікті сіз айтпақшы, жауапкершілікті өзіме алдым да. Өзімді неге сатамаймын? Проблема менде ғой дедім да. Сатамай жүрген. Жұмыс жеретінде сатамай жүрген өзімде. Жақсы қыз таба алмай жүрген өзімде проблема мысалы да. Бизнес аша алмай жүрген өзімде вопросым бар. Сондықтан өзім сатуды үйрендім, Исіп Қуаныш мырза. Соң арқасында до того сатқан, енді бұл кісі бізге сатып жүрген. Видимо, параметрі жоқ. Біз бұл мен коллегам бар жертва бойынша, біреуі сұлу ханым келіншегі, екінші мен екеуміз панеміз, коллегамыз барасыңдар жоқ, енді андай жертва бойынша коллегамыз. Одан кейін мен өзімді уже қыздарға сатып үйрендім ғой,
инвесторлар. Жоқ, инвестор болса, жігіттер не деген, әйел жігіт деген болса, қайдан аудиторды дұрыс таңдайық? Параметрлерін өзгерт. Сөйтіп инвесторға сатуды үйрендім өзім. Сөйтіп сатылдыңыз десең. Сол жаман болды. Иә, енді жоқ, маладес ескендім. О жақтан мен де отым сіз отыр. Жерде ойын-ойын ғой, ә? Иә, әрине, мен де отым, ол кісі де отып отыр. Менің жұбайым да отып отыр, мен де отып отырмын мысалы. Иә, біз көбірек отып отырмыз. Сізге қарағанда тақшаларыңыз болсын, нормально сделка жақсы болады. Мә, кәдің бұл. Маркетинг осы қиналып жүрген адамдар үшін маркетинг мықты инструмент қой негіз. Білген адам, біле-білген адам бар. Байына барған адамға. Анау неге жаңа сатуға байланысты, бұл енді қайтадан айтылады, техникасы бар, білген жаңа, сіз айтқан жаңа скрипті бар, анау балық техника ғой, бірақ шынымен табиғатында, сатудың табиғатында жақсылық жасау бар да. Осы ұмытпау керек та, жақсылық жасау бар. Енді анау бізде жаңа айтамыз ғой, кейбір адамдар таң қалады, мәссаған Қуаныш мырза өте жаңағыдай тегі қаншама қымбат курстарға барсам да алмаған инсайттерді осы видеода алып отырмыз ғой деген сияқты айтады да, бұл да сату. Мақсатым қандай? Біздің мақсатымыз сізге пайдалы болайық, сіз осы жерден бір кәсібіңізді дөңгелетіңіз де, кейін біздің қазіргі жағдайыңыз болмай жүрген болса, платный курстарға келесіз. То есть бұл да взаимовыгодный нәрсе ғой. Зато біз мына жерде отырып қазір адал жиын жасап отқандай қылып сөйлесетін болсақ, контент басқаша болады. Ал біздің контентіміз прям осыны тыңдаған адам моментте қолданып өмірін өзгерте алатын болса, ол адам бізге ертең айналып келіп, енді келінің бетін кім ашса, сол ыстық болады дегендей, енді алғашқы даму жолындағы алғашқы жол серігі біз болатын болсақ, әрине ол не болады? Біз келе, жаңағы неге байланысты? Біз қазір осы, біз осы қазір мысалы курстарда мынандай нәрселер жасап жатырмыз қазір. Алғашқы аптасында байқаймыз адамдардың так уже сәл несі қабілет жағынан, болмаса кішкене психологиядан проблемасы бар, болмаса бір пока өзі әлсіздеу адам болатын болса, біз айтып жатырмыз. Біз шығару деген басталды қазір. Курстан. Курс басталмай жатып адамды шығарамыз. Курс басталмай жатып. Ақшасын қайтарып беріп. Иә, сразу полный. Курс басталмай жатып. Көріп тұрмыз, бір екеу сөйлесіп көрдік, болмай ма? Сөйтіп шығарамыз. Есін сату бөлімімізге ренжиді. Енді олар сатқан ғой, енді ол жерде комиссионный бар, сатқаны бар. Енді олардың мен Қуаныш мырза осындай болып отыр, там біз осы неде там 9 адамды сөйтіп курс енді басталды. Бұл біз қайтарып береміз. Сіздің жұмыс істемейміз дегенде қыпша. Ренжиді. Ана кісі де ренжиді. Мен сату бөлімі де ренжіп отыр. Оны айттым да, қараңыз. Назира ханым хабарласты. Назира ханым қараңыз енді, мынандай деп ойлаңызшы. Біз окулистпіз. Доктор окулистпіз. Біздің беретін пайдамыз осы адамның көзін ашу, жөндеу деген сияқты. Біз енді врач болғаннан кейін елдер біз врач керек деген өзіне диагноз қойбаған, сөйтіп келіп отыр. Бірақ оказывается, ол соқыршек деймін да? Ол да соқыршек. Бірақ біз окулистпіз. Иә, докторымыз, докторымыз. Бірақ оған барып, хирургқа барып, оның соқыршегін алып тастау керек деймін да? Окулистпіз, істемейміз оны деймін да? Енді біз біліп тұрмыз. Қазір мына адамды ақшасын алып, өйтіп бүйтіп жүрсек болады. Көзін емдеп. Көзін емдеп жүрсек болады. Көз жасара ма? Жасарады көз. Бірақ өмірі жақсамайды екендегі, ол соқыр шеке бар да оның ше. Ол біздің клиент емес деймін да? Әдеміз. Сосын тұрды да, біздің мақсат не дедім? Біздің мақсат келген адамды мейлінше нәтижеге жеткізу. Мейлінше. То есть табыс жағынан да, кесе жаңағы бір бала жазып отыр, мен риза болдым да недегі. Таразда тұра ма, бір бала бізге дейін 700 мың теңге тауып жүрген, біздің курста бір айдан кейін 1 300 000 ба, 3 000 000 ба тапқан. Курстың барысында жаңа бизнестер қосқан ғой. Иә, біздің жұмысымыз осындай адамда. Немесе кеше жаңағы болды ғой бізде, Диана деген қарындасымыз 15-тегі қыз, өзі қызығып жүр, жаңадан ештеңке білмейді. Жетті интернет маркетингті үйренеді да, әкесіне саудасын 300 000 көбейтеді. Біздің клиенттер осылар, бірақ кейбір клиенттер бар, енді жауапкершілік ала алмайды өмірінде. Бәрін кінәлайды. Енді ол каким-то образом біз айдал парда сатып тұр ма? Бірақ біз айтып тұрмыз оған пайдамыз тимейді. Сосын айттық, мен айналайын, хотя ол жерде комиссионный нелері бар, мен курс басталмай жатып, бір біз шығарсақ бұл. Қуаныш мырза, былай айтайық, ол кісілердің кінәсі жоқ, кінә бізден негізі. Кінә жоқ. Біз көмектесе алмай тұрмыз оларға, болды. Жоқ, қалай, ешкім кінәсі жоқ, просто андай ғой, соқыр шеге ауырған, окулистке кеп қалғанда болды. То есть сәйкес емес біз. Жаңағы мынау мынандай сияқты ғой, ер кісіге женский аяқ киім сатсаң бір түрлі ғой енді. Білтірсің, бұл женский екен, анда бір аяқтар болды женский. Бірақ ол еркекке еді. Сатып жүрсең болды, вроде байқамай қалады. Бірақ олай емес те, оның қалаған нәрсесі. Сондықтан да айтайын деген нәрсем, бұл не үшін керек? Қысқа мерзімде біз ақшадан айырылдық па? Айырылдық, қысқа мерзімде. Бірақ ұзақ мерзімде бізде не болды? Ана адамға сапа, ол кетті ол кісілерін. Одан басқа қалған адамдарға зато вниманиең болады. Анау кісі енді обычно ондай кісілер шумный болады өзі жаңағыдай. Үлгермей жатады ғой шумный. Жаңағы мысалы үшін соқыр шеге ауырып жатқан адам көзін емдеп жатсаң, іші ауыра берсе ол шумный болады ғой. Соның кесірінен біз басқа адамдарды көмектесемей қаламыз да, соның арқасында не болады? Сонда сапалырақ өнім береді. То есть мақсат о бастан көмектесу. Сол көбісі мысалы мынау бизнес ашқан кезде, осындай жаңағы өз жобасын бастап жатқан кезде клиенттердің осындай негативный критикасынан қорқады да.
ертең мен мысалы қазір бастайым, мысалы біреулер бар, курсын бастайтын кезде ана Қуаныш Шонбайдың несіне кіреді, видеосын көріп астына бір комментарий болса, жаман комментарий болса, содан қорқып қашып кетеді. Болып ертең маған ісіп жазатын болса, мен көтере алмаймын деген сияқты. Яғни кез келген бизнесте сату барысында қарым-қатынаста ондай нәрселер болып қалады. Өйткені бағанағы нәрсенің бәрі осы аудиторияны дұрыс зерттемегеннен ғой, өзіңнің несімен. Бірінші дейін бе? Байқаймын да, мен енді қатты айтамын ғой, қазір енді анағысы ренжімейтін шығар. Жалпы кедей адамдар, кедей адамдарға сатқанда ұнамайды. Реклама ұнамайды. Рекламада ұнамайды. Жалпы жағдайы бар адамдар көп байқаймын. Оларға сатудан проблема жоқ, ақшадан проблема жоқ, потому что. Рекламада проблема жоқ. Мен қазір өзім бай адам демей қоямын, бірақ реклама жақсы көремін ғой. Ұнайды маған прям көрген, потому что қазір құдайға шүкір мынау фейсбуктың инстаграмның арқасында маған тек қана курстардың рекламасы шығады ғой, маған басқа нәрсе реклама шықпайды. Мысалы үшін жаңағыдай әйелдердің өнімдері шықпайды, потому что мен ер кісі болғаннан кейін и мен ұнайды маған кейде мен әдетте реклама көрдім ба менің бір бәрін демей ақ қояйын, но бірақ бір минимум 30-40% сатып алсам сол жердеші, потому что маған керек нәрсені беріп тұр да ол үші. Инстаграм мен фейсбук сондай керек болмаса ештеңе істемейсіз, өтіп кете саласыз. А кейбір адамдар тұрады да ана жерде тұрып мен мынау реклама шыға берді ғой дейді, ей жаным сенің тегін қолдануың осы рекламаның арқасында болып тұр ғой. Сен онда басқаша иә инстаграмды қолдануың осы инстаграмның рекламасының арқасында болып тұр ғой. Конечно. Өйткені ол жақта неге күн көреді дейсіз ғой. Иә, ол жақта пәленба штаты бар, адам бар. Осы логика қатты да, қарашы мәке, кедей адамдар иә сатқанды да ұнатпайды, и реклама көргенді ұнатпайды. Реклама қараңыз, реклама жасауды да ұнатпайды өзін. И реклама көруді де ұнатпайды. Вот бұл өте парадоксальный нәрсе ше. Мына тұрғыдан ашып көрсек бола ма? Мынандай бір мысал келіп отыр да. Мен мысалы көлікпен келе жатырмын. Маған бензобак көрсетті, мысалы бензин бітіп жатыр деп ше. Мен не істей аламын? Эйрбаг орнында. Эйрбаг орнында. Өзім түсінетін бір көрсе. Есі дұрыс адам ретінде мен негізі бак толтыруым керек та. А бірақ егер мен мынандай әрекет істейтін болсам, мен ана үстін скотчтап тастайтын болсам, да, индикатор ше. Көрмеймін мен көзім құртындарынан деп ше. Оның не кінәсі бар деймін да, оның ешқандай кінәсі жоқ қой. Ол бәрі қылығына ана бакта бензин біткендігін маған көрсетіп жатыр да. Мен ойлаймын да, бағанағы жарнама біздің алдымыздан шыққан кезде, немесе жаңағы сату, ол жай ғана біздің бір ішкі жүйемізде психологиямызда проблема бар екенін көрсетіп қана тұр да. Яғни оның ешқандай кінәсі жоқ, бағана индикатор сияқты. Жай ғана бізге барып бізікті көрсетіп тұр да. А біз не істейміз? Ананың бетін скотчтап жатырмыз ғой. Көрмеймін, рекламасы құрсын, бұлар өйтіп жатыр, үйтіп жатыр деген сияқты. А шын мәнісінде не істеуің керек? Барып бензинге бақ құю керек сияқты, өзімді емдеуім керек қой деген психологиялық. Тан психологыма бару керек қой мен, конечно. Ана сіз айтқанбақшы, маркетинг көргенде қызығым деген сияқты. Өткенде анау партиялардың дарысы болды ғой. Мысалы мен Адал партиясына дауыс бердім. Ойбай. Не үшін? Астапыралла. Себебі Адал партиясының рекламасы мықты шықты да аналарша. Телевидениеде, әлеуметтік желіде журналистер шақырып алып жұмыс жасады мысалы. Нұр Отан жұмыс істеген кезінде. Иә. Қателіктерім бір болған соң. И сол содан кейін мен Адал партиясына сол еңбегі үшін, сонда жақсы маркетинг үшін барып дауыс бердім ғой. Бірақ өмірімде ешқашан дауысқа не сайлауға қатыспағам. Алғаш рет қатысып Адалға бердім, бірақ ұтылып қалдық. Ол егін, ол мәселе егін. Адал партиясы не болса тұрмандай, нарты кеңейтіп жатыр ма? Жоқ, негізі шынымен де айтатын ғой, жалпы өзінің өнімін ұсына алу, өзінің жаңағы қараңыз, бұл ана абстрактный әңгіме ғой, бірақ элементарно сен айталық қызметкер ретінде жасай алатын жұмысың айталық 10 балдан 5-еу. Бірақ сен 2-3% нәрсені жұмыстар алып жатсың, сонда саған жауапкершілік беріп жатыр. Сен 5%-ға айтсаң болады ғой, бұл өзің жеткізе алады, так мен мынаны істей аламын, болмаса фотошоппен мынаны істей аламын деп жауапкершілік алсаң, сен сонда өнім бергеннен кейін не болады? Сен соответственно кейін айлықты сұрауға қайта права болады да, сендерші, или немесе ана адамдар саған не қылады жаңағыдай, бір рахметімен айтады. Элементарно мысалы айтайыншы, ремонтқа байланысты. Ремонт жасап жатқан адамдар, бұлар в основном ең ана сезімі жоқ адамдар ғой, сезім жасамайды ше, бірақ ойласа ғой, мына үйде бала тұрады, мына үйде жаңағы кішкентай балалар ойнайды, мына жерде андай болады деп ойласа, қарашы уже атмосфера өзгереді, и уже баға деген әңгіме келесі планға кетіп қалады да. Ақшаға кімді жарысады, ақшамен кімдер демпинг деп айтады, құндылықпен жарысамаған адамдар ақшамен жарысады да. А негізі құндылықпен, негізі турасында құндылықпен жарысу керек қой, болды. А қазір Қазақстанда нарықта, қазақ тілі нарығында құндылықпен жарысып жүрген ешкім жоқ, бәрі тек қана бағамен дебегаватады деп болды. Әңгімеңіз есіңізге түсті, бір рет ресторанда отырмыз, сөйтіп Қуаныш мырза и Нұрбол деген жігіт отыр, есіңізде ме? Сөйтіп Нұрбол мырзаға айтып жатыр да, Қуаныш мырза, айына қанша табасың дейді да, мынанша миллион дейді. Сөйтіп жаңағы Нұрбол мырзадан сұрап жатыр да, айына қанша табасыз деп ше. Сөйтіп анау айтты, бірнеше миллион теңге табамын, ей қайырымдыққа қанша бересің дейді. Сөйтіп анау айтты, мынанша беремін дейді. Көңілің тола ма дейді да, мен анау тауып жатырмын десе отырмын, толады дейді. Сөйтіп Қуаныш мырза айтады, сен дейді қазір дейді саудаңды жақсартсаң дейді, интернет маркетинг қолдансаң сенің саудаң мынанша болатын еді дейді, осыдан екі есе өсетін еді, сен екі есе көп қайырымдыққа зекетке беретін едің дейді мысалы үшін.
Яғни сен мына жерде өзіңнің потенциалын дұрыс қолданып отқан жоқсың ғой дейді да сауда жағынаншы. Сен анаған қанағаттанып, яғни сондықтан бұл жерде ең бірінші нәрсе қазір сауда жасау керек деді да, көтеру бойынша ше. Кейде біз өзіміз ол мақтап тұр ғой жаңағы. Іште ана айтқан жоқ, іште анағаннан да бір мысалы 100 мың беріп жатыр. Жоқ, 100 емес, бұл жерде миллион теңге айына береді екен. Кірсепшікті ғой. Енді миллион теңге кім беріп отыр ана жерде ше? Ана көрініп тұр да ана бір ризадан ақшаға ше. Солай. Сол кезде түсіне бастадым да, мысалы кез келген адам өзі біз көбіміз негізі сата аламыз, жасай аламыз иә. Бірақ потенциалымызды, шын бар потенциалымызды қолдана алмай жатырмыз да көбіміз. Вот осы жерде мысалы сауда ары қарай оны айналысу, сен тек қана егер өзіңе жетсе, онда онымен тоқтама. Енді сен басқаларға беріп атқанды ойлаған кезде сенің арқаңда қанша адам жұмыспен қамтамасыз етіліп жатыр, қанша жаңа отбасына жаңағыдай тамағын тауып беру көмектесіп жатсың, соның арқасында қанша адамға көмектесіп жатсың иә, мысалы ақшалай болсын не бойынша. И сен сол кезде түсінесің да, а мен кәсіпкер болған кезде, мен біреуге сатқан кезде тек өзім үшін емес, қоғам үшін, ел үшін көп пайданы тигізіп жатқан. Мынандай болып тұр ғой, сондай бір түйін. Мен мысалы айталық жаңа 1 миллион қайырымдылыққа беріп жатқан жоқ емеспін, тағы 1 миллион бермей қалып жатқан. Бермей қалып жатырмын иә. Одан мындай түйін шығарса болады ма? Сонда сауда біздің ішкі потенциалымызды анықтаудың және шыңдаудың құралы деген көрсеткіші. Көрсеткіші. Жалпы менің әкемнің жақсы сөзі бар, балам дейді, қай жерде отырсаң да, біз папаңның әдеті бар, бір тойға бір жаққа барады ғой, сөйтіп мен тұрады да, бар не қылсаң сразу міндетті түрде бата берген кезде, сөз сөйлеген кезде бір не бір сондай бір діни бір аллаға қатысты бір нәрсе айтады да, жаңағыдай бір несі айтады, сосын барып папа ана жерде че то қатты контекст келіп тұрған жоқ қой деймін да, ана жерде неғып сіз өйтіп жатырсыз деймін ғой. Балам дейді, кез келген әңгімеде берекет кіру үшін алла тағала туралы кішкене айтылу керек дейді. Жарайды деп сол туралы біздің сұхбат болып отыр. Біріншісі алла тағала туралы айтып отырмыз жаңағыдан бері, бірақ екінші әңгіме бар, үлкен сондай берекетті болатын жаңағы қазақтың өзі әңгімесінің деңгейін өлшейтін, ол абай. Абайды айтпаса болмайды енді, бүгін абайды айту керек деп ойлаймын. Абай айтады, қазақ өзінің қара адал еңбегін арамдық қоспай саудалаған қазақтың әулиесі сол дейді. Вот болды, абай бір ауыз сөз айта салған ғой. Иә, то есть адал еңбегін бұл жерден де бізде арам еңбек, енді өкінішке орай бұл қалай болып отыр бізде қазір. Бізде бізге айтылған құпия кітабында айттық қой, жақсылық жасайтындардың бастарында шектеу болмағаннан кейін, жоқ, жақсылық жамандық жасайтындардың басында шектеу болмағаннан кейін, жақсылық жасайтындардың басында шектеу болғаннан кейін жамандық жақсылыққа қарағанда көбірек дамып жатыр. Иә. Қазір маркетингті мен сіздерге айта беруге бола ма, болмай ма? Соңғы сатудағы технологияларды бірінші қолданатын нәрсесі бұл. Ну, ставка казино деңізші. Сол нарықтағы. Ол екіншісі? Біріншісі. Біріншісі порно индустрия. Айтпай қой құрсын енді. Айтпаса алмайды иә. Біріншісі. Ең жаман нәрселердің бір. Карточный перевод, ана жаңа соңғы дисктен бәрін, бұлдер, блурей бәрін солар шығарған. Екінші қолданатын нәрсе бұл ставка казино. Бүкіл технологияны қолданатын. Одан кейін барып жаңағыдай пирамида бірнәрсе. Одан кейін барып ана классикалық кәдімгі сауда бұл ең соңында саналады да. То есть жақсылықты жасайтындар шектеу болғаннан кейін сол жамандық жасайтындар әрине көбейеді бұл жерде әңгіме. Ал жаңа абай айтып отыр ғой, адал еңбегін, то есть біздің қазақта мына жасап жүрген адамдардың 99.99%-ның еңбегі адал. Өйткені адал емес болса алаяқ болатын еді ғой. Енді біза мошенничество қанша адам түрмеде отыр, енді бөлсең 0.001% бойынша ол адамның саны, то есть көп почти бәріміздің көбіміздің еңбегіміз адал. Жаңағы мысалы аяқ киім сатып отыр ма, адал еңбек. Бірақ сол адал еңбегіне дейді да, адал еңбегіне арамдық қоспай саудалаған. Вот арамдық деген қандай, қайсысы минус болса айтып, егер жасамай жатқан болатын болса мен андай кісілерді көремін да, жаңағы менің ойымша аз айлық алып бірақ берекетті өмір сүріп жүрген адамдардың көбісі мынандай болып келеді. Қуаныш мырза, мен осы жолы мынандай жұмыс істеп қалдым, мен мынандай келіскенбіз, мен ойлаймын там келіскен ақшамыз мынанша теңге, мысалы 500 мың теңге болса мен 300 мың теңге деп ойлаймын, бағалаймын дейді. Оған ол мынау адам уже арамдық қоспай иә, то есть жаңағы адалмен как она есть, ана единственный барып каким жаңағы кез келген құнына қарамай сол ақшаны алуды ойлап жатқан жоқ, бұл шынымен жасаған еңбегіне пара пар не сұрап жатыр. Енді әулие деген нәрсе қалай? Әулие деген нәрсе бұл алла тағалаға, алла тағаланың досы болып жатқан кезде, то есть исламның да діни рухани баюдың үлкен шыңы бұл әулие болу. Басқа біз әулие деп айтады ғой, әулием деп айтады. Сол сияқты арамдық қоспай, адал еңбегін арамдық қоспай саудалаған қазақтың әулиесі осы дейді абай. Біз қазақ деп отырмық міне, пожалуйста. Егер кімде кім өзінің еңбегін, мен мынандай мысал айтамын, мысал үшін ең мықты суши мастер ол қазақ болу керек өз қаласында. Бізді қарайсың басқа адамдар.
ең мықты плохмастер, ең мықты дөнер пісіретін адам, ең мықты бургер. То есть жасап жатқан жұмысына мәселе ода емес. Старбакс ішіп отырмын, Старбакс деген не айналайын, кофе деген ең бас қатырмайтын, ең тез уақытта үйренетін нәрсе, бірақ бір мамандықты осы меңгергеннен кейін Старбакс қараңшы, ешқандай арамды қоспайды. Старбакстың мықтылығы қандай? Аты мұсылман болмағанмен заты мұсылмандықта айтасың ғой, кофе ұнамай қалды деші. Ешқандай барист саған айтпайды, тұрақ не үшін ұнамай қалды ал? Именно қай жері ұнамай қалды деп дәлелдемейді. Біз Румиде солай болатын, тамақ ұнамаса біз сөйлеспейтінбіз, ақшасын не қылып беретінбіз, шөтті тегін қылып беретінбіз жаңағы. Ол мен осы Старбакстан үйренген болсын десеңші, сонша не қылмайды сенімен саудаласып еді ол жағынан ше болды. Енді жаңағы анау ақыл арын сатқан шалдан неден жаңағы еңбегін сатқан бала артық дейді абай айтады тағы да. То есть арын сатқан жаңағы шалдан шал деп точно сөзін білмей тұрмын, үлкен кісіден ақылын сатқан бала артық дейді. Сондықтан да бұл жерде мен ойлаймын, бұл тонкий моменттер, бұл Абайдың шырылдаған біздің Абайдан бір жаңағы философиялық трактат, жаңағы сен бір адам деген боқ көтерген боқтың қабы деген осы жағын біз білеміз де, осы жағын қатты білеміз, жаңағы философиялық трактатшы, бес нәрседен қашық бол, нәрседен асық бол деген бір тәрбиелік мәні бар нәрселерге қатты үңілеміз де, бірақ Абайдың осы бір бизнесовый темасында біз қатты не қыламыз, іскерлікке кенже қаламыз. Ал мынау сөзі вообще мен страшно кетеді жаңағышы, еңбек ненің егінің ебін сауданың тегін үйреніп ойлап мал ізде, адам бол адал бол байтап, адам бол малтап, қуансаң қуан сол кезде. Мына жерде сөз туындайды да, еңбектің ненің егінің ебін дейді, сауданың тегін. Неғып еңбек, неғып егін, егіннің ебі, неғып малдың егі деп айтпайды. Абай енді соншалықты арзан ұйқасқа кететін ақын емес қой. То есть еп значит егін деген сөз емес қой, малдың там басқа бір несін табатын ақын қой. Неге? Өйткені қазақ қоғамы сол кезде тек қана мал шаруашылығымен айналысқан, и мал шаруашылықта жұттан өте қауіпті болғаннан кейін жаңағыда өте высокорискованный бизнес қой, и сөйтіп айтады да, давай біз не егін егейік, там біздің ғана кішкене басқа бір отырықшы неге мәдениетке өтейік деген шырылдап жатыр. Сонда айтады, егіннің ебін жоқ, ол значит қатты популярный емес, соның бір үйренейік, жоқ нәрсені, егіннің ебін сауданың тегін үйреніп ойлап мал ізде. Жаңа салалар деп тұр ғой азірет. Маркетингті таргетті үйрен деп отыр, подтекст интернет маркетингті зерттеп деп отыр. То есть ол кездегі егін қазіргі интернет маркетинг. Бізде кейбір адамдар егінді жаңағы не деп ойлап қалады ғой, жаңағы біз Қазақстанда ең көп егін шығаратын мемлекет елдердің біріміз ғой, бірақ біз 56-шы 57-шы жылға дейін бізде егіннен қатты проблема болған ғой. Бізде не үшін біз ашаршылықта өліп қалдық? Потому что егін болмағаннан кейін болып тұр ғой ол нәрсенің бәрі. Сол Абай соны айтып шырылап жеткізе алмай кеткен ғой. Сондықтан мен ойлаймын, бұл біздің қазақ ғана қазір кетіп отыр, кезінде қандай еді адамдар, жақсылық үшін істейтін еді. Жоқ, Абай айтқан бұл әңгімені. То есть бұл біздің саудалау, сауданың тегін дейді, барып жақсын оригиналын өзін үйрен, сөйтті ойланып жаңа ізденіп ойланып мал ізде дейді. Жаңағыда мал іздеудің түбінде не тұр? Егіннің ебі, яғни жаңа технология, сауданың тегі, ойланып үйрен мал ізде дейді. Қуаныш мырза, керемет. Мен бір нәрсе айтқым келіп тұр сізге, сұрақ точнее. Мен осы сату бөлімінен сату бойынша сабақ өтемін, сол интернет маркетолог курсында. Сол кезде маған бір кісі бір сұрақ қойды. Сол сұраққа енді сіздер сияқты діннен қатты хабарым болмаса да, сіздер сияқты сөйлей алмасам да, бір әйтеуір жауап бердім. Ол кісінің айтқаны мынау: интернет маркетингте біз офферді қолданамыз, басқа затты қолданамыз, триггерді қолданамыз, бұл дінге қайшы емес па дейді, бұл алдау емес па дін жағынан дейді. Қара, алдау дінге қайшы. Иә, алдау дінге қайшы. Мысалы үшін мынандай, сенің егер қараңыздар, мысалы үшін мен реклама жіберемін ғой астында, мысалы үшін бізде мастер-классқа ссылка бар, көрсеңіздер болады, бірақ көп реклама көрген шығарсыздар. Мен айтамын, интернет маркетингті қабылдап $1000 табудың там бес қабілеткері деп айтамын. Мен $1000, мен миллион теңге деп айтсам маған кім ой дейді? Миллион теңге деп айтсам, өйткені мен білемін да, орталама бізді курсы бітіп шыққанымда плюс минус $1000 табады курс барысында. Бір айда емес, біз айтамыз курс барысында деп прям шегелеп айтамыз ол нәрсені ше. Неге? Өйткені жобалап соған жетеді. Одан көптер бар ма? Одан көптер әлдеқайда көп. Қанша болды? 127 ма, 130-дай миллионер бар. Бірақ біз бабсың көпшілігі мына суммаға келіп жатқаннан кейін, басым көпшілігі орталама, біз осы сумма айтамыз. То есть бұл окей. Әрине өтірік айту, жоқты бар деп жасау, бұл алдау. Ал бірақ мысалы үшін мынандай нәрсе бар: зерттеу барысында сен тест жасау мүмкінсің, бірақ сен алдап жатқан жоқсың, ішін ақшасын алған жоқсың, ну интересін көргің келді, окей, одан проблема жоқ. Бірақ именно алдап, мысалы үшін сенің келесінде там егер методиканы сен айталық арықтауға жобалап 45 күнде көмектеседі, бірақ сен оны 2 аптада арықтайды деп айтсаң өтірік қой бұл енді. Бұл болмайды.
бірақ как есть андай бір өтірігін андай бір әсерлемей барды өтірік қоспай абай айтпақшы жаңағы да адал еңбегіне өтірік арамдық қоспай как есть просто сол 45 күнде арықтауды нормаға көрсете алу вот осы ол жерде не сияқты логиканың бірінші заңы бұзылып тұр ғой яғни анықтама бұзылып тұр да мысалы мен мәкеңнен сұрайтын болсам да телефоныңызды жоғалтып алдыңыз ба деп мысалы жауап беріп көріңіз телефоныңызды жоғалтып алдыңыз ба бұл кісі айтады жоқ дейді неден түюге болады бұл кісіде телефон бар деген түюге болады да жоғалтып алмаған болса енді мынандай сұрақ қоятын болсам мүйізді жоғалтып алдыңыз ба десем бұл кісі жоқ дейді онда мүйізі бар деген сөз ғой яғни жоғалту не болды сонда не болды жоғалту деген сөздің анықтамасы екі түрлі болып тұр да мен оны алдым да логиканың бірінші заңын бұзып екеуін біріктіріп жібердім яғни анықтаманы дұрыс емес қолданып тұрмын да мына жерде де бірінші заң қандай логиканың сол анықтаманың дұрыс болуы ортақ болу екі жаққа енді ана кісінің түсінігінде алдау дінде дұрыс емес бүйтіп офер жаса ол алдау болып тұр да миында иә екеуін біріктіріп жіберді америкаға бардық одан кейін мен анау айттым ғой әртүрлі курстарды бизнес молодость болсын бәрін оқып шықтым и сол кезде салыстыра аласың да қазақ тілді аудиториямен қаса оқып беріп жүрміз аналармен де американецтердің барып көрдік несін и соларда байқағаным аналар өздеріндегі бар нәрсені ұялмай көрсете алады бізде иә бізде қазақтарда өзінің бар нәрсесін көрсетуден ұялады негізі өте ынжықтық бізде қатты не істеп кеткен да мысалы ше элементарно мысалы бар нәрсе болып тұрып жетістігі бола тұра кейсі бола тұра мүмкіндігі бола тұра соны көрсетуден ұялады ыңғайсыз сезінеді ананы ше ой мақтанып жатырмын деп ойлайды да ал саудада жарайды сен артық нәрсеңді айтпай ақ қойшы бірақ бар нәрсені көрсетіп үйрену ол сауданың бірінші нәрсесі өйткені бұл адамға мен қазір былай айтқанда ананы зат сату үшін пайдалы зат сату үшін егер дұрыстап көрсетпесем пайдасын минусын бәрін мысалы ше қандай атқарған кейстарын көрсетпесем ол кісіні қалай қызықтыра аласың сен яғни осы жерін туып жатқан жоқ па сенің басқа адамнан ұялғаныңның арқасында біз мысалы наоборот бізде деген анау өзін қыса береді қинала береді ал аналарды байқадым жоқ дейді мен кішкентай зат істеп жатыр ана америкада бұл әлемді өзгертетін өнім болады бұл дейді мысалы ше стартаптар ашып жатқан кезде мен бүкіл әлемді өзгерткім келеді дейді мысалы ше бізде ондай жоқ мысалы жоқ қараңыз элементарно біз интернет маркетинг курсы бар соған келіңіздер деп айтсам болады бұл енді негізгі история сол үш ай болады а бірақ былай айтсақ қараңыз тура офер офер дегенде былай айтсақ болады интернет маркетинг курсыңызға келіңіздер 3 ай 12 апта 26 сабақ болады әрқайсысы үш сабақ үш сағаттан орталама екіншісі сізде куратор болады ол куратор сіздің үй жұмысыңызды тексереді кері байланыс береді техникалық сізге қолдау жасайды үшіншісі сіздерде кімдер жаңағы өз саласындағы эксперттерден аптасына екі рет разбор болады үшіншісі сіздерде ай сайын емтихан болады бұл сіздің біліміңізді тексереді яғни сіз өзіңіздің біліміңізге байланысты тағы да кері байланыс аласыз одан кейін сіз диплом аласыз диплом не береді сіздерге диплом там жұмысыңызды там жұмыс табуға оңай болады егер сіз шомбай бизнес мектебін бітірмесеңіз сізді жұмысқа табу қазір көп адамдар талап қойып жатыр одан бөлек диплом алған адамдардың орташа табысы $1000 иә кемі бар аз бар бірақ сол диплом алғандардың 34% миллион теңгеден тапты қарашы то есть бір әңгіме мынаның бәрі рас одан кейін барып бізде лаборатория бар сіздерге бір ай лабораторияға доступ береміз ол лабораторияға біз 20 миллион теңге жаратқанбыз деп айтсақ то есть мынаның бәрі рас нәрсе ғой осыны айтпай интернет маркетинг курсына келіңіз десең конечно саған енді келмейді то есть ана бір бұл жерде қайсысы өтірік ешқандайсы өтірік жоқ бәрі рас просто осыны өзі дұрыстап жеткізе айтудың өзі осы сату ал бірақ өзін әрине жаңағыдай лайық емеспін деп санап отырса бізде көп адамдар байқасаңыздар өнімінің қасында негізі өнімі беретін пайданы айтпайды бізде анау бір алдында бір не бір кісі курс алып жүрген да хеликобактер туралы вебинар бар то есть вебинарында сатады хеликобактер алты адам келді дейді да хеликобактер заголовың қандай болды деймін ғой сенің сол хеликобактерге байланысты мен өзімде асқазанда хеликобактер болғаннан кейін маған ол тема жақын қалай реклама жасадым сол хеликобактерге байланысты осында осындай мастер класс болады келіңіздер там 1500 теңге тұрады вроде бы нормально қанша адам алты адам келді дейді қанша теңге таргетке жұмсадың 1500 теңге пайда тапқан ғой 6000 ба 9000 теңге таргетке жұмсаған үстіне там 10500 теңге пайда тапқан довольнысың ба нет не де проблема деп ойлайсың деймін ғой мен білмеймін менің тауарым сол ғой депті ғой осы ей тауарым осы қызық емес қой қызық емес демек басына істесем ғой дейді так то так давай так былай істеп көрсең қалай болады деймін да тақырып сол табақ сабақ сол сабақ хеликобактерді емдегеннен кейін не болады десем так дейді не болады адамның онда ижога болмайды так хорошо екіншісі не болады ана кекірейді ғой үлкен кісілер сол болмайды төртіншісі пигментация бесіншісі там безеуге байланысты енді қара деймін да енді сен мынандай жарнама жасасаң деймін да там айталық өзі қадамдар бар ғой қанша нәрсе ол жерде жасалады өзі 5 нәрсе бар дейді да мынандай нәрсе істесең рекламаларға безеуді там косметикасыз кетірудің там 5 қадамы кеттік
болмаса қалай үй жоғында қанша күн кетеді? 21 күн дәріші кетеді. Қалай үй жоғында? Иә, 21 күнде не қылса болады? Қараңыз, товар сол товар, сапа сол сапа. Жақсы ма? Мен уверенім. Еще өз андай резидентура бітірген, то есть анау. Кәдімгідей врач адам анау ше. Айтамын, енді проблема ғой, проблема сенің өнімің жаман ба? Әлі сен айта алмай тұрсың ба сенің ғой? Ну, офер деген сол ғой, дұрыс сұнау ғой. Үйрен, мен сияқты сатып жүрген де. Анау, ең бірінші бокс клубты ашамын, алғашқы бизнесім ше. Сол жерге барып, саланы зерттеп бастаймын ғой. И адамдар келмейді де боксқа ше. Сөйтсем көп адамның қорқынышы, қазір боксқа барсам, мен спаррингке қояды да, сөйтіп мен тәжірибе қаламын дейді екен. Опыт немен ше. Ал ол кезде ол сол тәжірибе бар еді да. Бар ондай үрей. Сөйтті. Сөйтіп мен алдым да, бокс для начинающих жазып қойдым мысалы ше. Біз сені спаррингке түсірмейміз. Бірінші үйретеміз, защитаны үйретеміз, шлеммен үйретеміз деп. Адамдар содан кейін келе бастады да. Яғни жаңағы бокс клубқа кел деп айта салсаң болады. Бізде бокс бар деп ше. Бірақ жаңағы нөлден бастап үйретеміз десең, соның өзі жайғана бір нәрсенің өзі ананың клиенттерінің көбеюін алып келді. Мен алдадым ба? Алдаған жоқпын. Мен тура сондай ма? Үйретемін. Тренерлеріңіз задание берін. Келіңдер, ешқайсы бұдан кейін спаррингке қоймаңдар. Біз чемпион дайындамаймыз. Біз өткен жарыстарға дайындамаймыз. Біздің мақсат дені сау, бұлайтқан ұрпақ дайындау мысалы, да? Я, адамдар дайындау. Сондықтан деп конкретті задание тапсырма берілді, соны жасады. Тура сол сияқты бұл жерде ше. Адамдар өзінің несін жаңағы өніміне біріншіден сенбейді. Содан кейін оны басқа біреуге сатудан ұялады, қорқады, и соны басқаша сылтаулармен үстіне жамылып алады да мысалы. Қазақ жаман. Иә, а? Қазақ жаман. Иә, одан кейін иә, сөйтеді. Мақтанып айту керек қой. Жоқ, сондай ғой, білесің ба? Қазақтар психологтарды түсінбейді. Қазақтар әлі оған жетпеген. Қазақтар әлі жаңағыдай бар. Әлі өз денсаулығына қадір білмейді. Ей, айналайын, тота. Қазақтар да білесің, сен просто сазамай жүрсің. Сөйтіп айтқан адам ретінде мынандай тәжірибемен бөлісіп кетті. Жоқ, бізде ағылшын тілі курсы болды, мен ойлайтын да, адамдар мына тілдің қадірін әлі түсінбейді. Біз өзіміз жарнамамыз қазақша болады, адамдардың бәрі өзі орысша салсаң, көбірек отклик болады да, сөйтіп айтамын да, қазақ тілінің қадірін түсінбейтін. Жоқ, отырып алып жамандай беру күшті позиция да, негізі. Күшті позиция ғой. Иә. Бірақ осы жерде жаңа сіз абайдың сөзін айтқыңыз, мен түсіндім да, адал істеп атсыз ғой. Сонымен соны арамдықсыз жаңа саудалау. Мен ойлаймын да, біз адал істеген кезде, яғни өнімімізге сенімді болады көп адам, өзінің өнімі мықты екендігіне, и сол соңға аялдама деп ойлайтын сияқты. Осы жерде тоқтаймыз. Мықты өнім бар, болды енді таратып әкетіндер жаңа, баяғы міндетсуші. Ал енді мен ойлаймын енді сен сізбен кейін жұмыс істеген кезде түсіндік қой. Сен мықты өнім шығардың ба, яғни адал іспен сол өнімді шығардың ба, енді оны таратудың жауапкершілігі одан сайын көп сияқты да. Керісінше, иә, сауданың тегін сөздерде үйрену керек. Иә, иә, иә. Жоқ, абай айтты ғой, адал еңбегін арамдық қоспай саудалау. Негізгі әңгімесі саудалау. Мен бірінші жерде қап қойғам ғой. Жоқ, қараңызшы, ескендіға өте мықты нәрсені айтып отырсыз да, көп адамдардың басындағы именно шектеу қай жақтан туындайды. Мен айта берейін, анадай мысал бар. Мен өмірде мысал беруді жақсы көремін. Қараңыздаршы, тұрмысқа шықпай қалған. Болмаса, басы бос болады, ажырасу басқа себептер бар. Адамдарды қарасаң, особенно әйел кісілерді қарасаң, арасындағы біреуінің түрі жаман, біреуі өзінің орнын таппай қалған, біреуі білімсіз, біреуі жұмыссыз емес. Бәрі өзі не? Тұрсын, өтті бір әдемі, өтті көркем адамдар болады. Көпсі сол үйленбеген адамдарды, мен бәрі де білемін, көпсі. Енді қандай болады оған? Не үшін ондай проблема? Потому что ойлайды, мен енді за факт существования, өтті мені сүйіндір. Сондай жақсы көріндір мені. Ал оның мінезі болуы мүмкін, ол жерде енді адам енді спорт не проблема болады ғой. Неге? Анау товарым бар, өзімнің өмірім бар, мен сол күнде қабылданды деп, ол еркекке ол қиын ғой, еркек деген уже қорқады, анасы просто жаман ба, білмеймін қандай екенін. То есть, енді қарап отырсаң, өнімнің жақсы болуы ол сатылады деген нәрсе емес та. То есть, ол жаңағы неге мен қазір анау Омар Жәлел қосып маған ренжіп жүрмеңіздер, ондай емес, сатылады әйел емес, анау басқа нәрсе айтып отырмын жаңағы. Өнімнің жақсы болуы бұл сатылып кетеді деген нәрсені білдірмейді. Керексіз. Ол 20-шы ғасырдың маркетингі ғой негізі. Қалай сонда? Яғни бұрын мысалы сен өнім шығарсаң, бітті сол жеткілікті етті, адамдар тарапып кете беретіндей. Өйткені өнім аз еді ол кезде. Қазір өнім көп, сұраныс оған реклама керек. Кеше маған не айтады? Айтады. Илон Маск айтты ғой дейді бір адам. Не деп айтты? Не білемін не айтатынын жаңағы. Біз ақшаның бәрін өнім жасауға жұмсаймыз. Біз жарнамаға 0 теңге жұмсаймыз деп айтты ғой дейді. Қойшы. Тесла в космосе деп жазшы дедім YouTube-қаш. Білесің ғой, Тесла космосқа шығып кеткен ғой. Ең алғашқы ротстар. Е, мынау не дейсің деймін де, мынау жарнама емес не енді? Енді түсіріп қалды, сен жынысың ба деймін ғой. Әлемдегі ең мықты өнімдер бірі қайсысы? Допустим, iPhone ба?
iPhone мәге көрдік қой Нью-Йоркта. Нью-Йорктың бәрін кіре беріс, шыға беріс, бүкіл жердің бәрін сатып алады. Супер Боулды алады ғой. Супер Боулды алғаннан кейін Майамиде дәл сондай болды. Жаңағы барған кезде біздеше Лос-Анджелесте қалаң кіре берісінде дәу iPhone-ның нелерін іліп салған ғой, рекламаларын. Ең мықты промоушн қазір UFC ма? UFC-дің жарнамасынан алған жарнама жоқ қой. Дубайда көрдік қой мысалы. Иә. Жоқ, оның бір жағы Tesla болғандай ғой. Тесла байқа кезде 20-шы нарықта жүрген, 20-шы ғасырда жүрген сияқты болып тұр ғой, өйткені жаңа өнім шығарып атыр. Оның нарығында ешкім жоқ. Электрокар шығарғанның өзі оған жеткілікті болып тұр да. Қазір көп спорт не болмайды да, қалай деп айтсақ болады да бір. Вакцина жетпей қалған сияқты ғой қазір. Болды. А егер вакцина көбейіп кеткеннен кейін басқаша болады. Тағы Стив Джобс, а бірақ тот же біздің кім? Почему-то Илон Маск, что ты скажешь на это Илон Маск дегенде? Шығады да, кибертракты сатады да, пожалуйста, $100 бір табата болады ну. Жоқ, қуаныш біз анандай ғой. Бұлар реклама жасамай жатыр дегенді андай деп ойлайды да, тек қана таргетке емес, онда бір прямой реклама жасап жатқан жоқ деп ойлайды да, бірақ ананың өзінің там халыққа презентация жасағаны, оның барлығы рекламаның бір түрі ғой. Терезе сынып қалғаны, ол ана ол жердің барлығы бұл бір сауданың жаңағы тегі емес па? Соның бір элементтері. Бағана мәкең айтқан сияқты, Илон Маск өзінің мақсат аудиториясы кім екенін білетін сияқты да, ол нарықты ойнату керек, нарықтағы стоктың бағасын өсіру керек болды да. Өйткені жарнаманың сатудың неше түрі бар да. Прямой саудасы бар, мысалы, косвенныйлары бар, мысалы, анау вирусный дегені бар, мысалы, тек қана журналистер арқылы сату бар, мысалы, ажиотаж туғызу арқылы сату бар. Сату неше түрлісі бар. Сен оны қалай ұстап қойған өзің білмейсің, да, онша? Ол тек маркетолог болған кезде ғана түсінесің сен. А, мына жерде деген. А, мына жерде алып келе жатыр, мынау деген сияқты. Ал сырттағы адам оны түсінбейді. Көп сөз есімесі бір. Делать деньги без рекламы. Только умеет Национальный банк дейді ғой. Жоқ. Майнетін дұры. Майнетін дұры да. Ұлттық бақты қараң ғой. Ұлттық бақты жұмыс деген ғой. Сол философияны алған ғой. Бір зат айтсылайшы, негізі мана мәкең естеріңізде ме, алдыңғы бір ТТБ-лардың біреуінде айтты ғой, мен мысалға былай тіке сатқанды қатты ұнатпаймын деді. Сөйтіп мен интернет маркетингті меңгеріп алғанмын деді. Бұл жерде мынандай бір түйін шығарсақ болатын сияқты, өзіңе ыңғайлы сатуды тауып алу ше, бір өзіңе бір жаныңа бір оң жаң басыңа келетін тірлікті істеп алу деген сияқты ше. Яғни өнімің бар, енді саған қалай сату ыңғайлы? Міндетті түрде біреу сияқты сату шарт емес қой. Анау Walmart бар ғой. Walmart-тың негізін қалаған Сэм Уолтон, сол кісі айтады мысалы, интроверт, адамдармен сөйлескісі келмейді, ұялады, адамдарға баға айтқан қысылады, сөйтіп не істейді? Ана жерге адамдарды өзін кіргізіп жібереді де, өздерін көріп, өздеріңе не керек, соны көріп алады, әрқайсысының бағасы астында тұр дейді. И содан супермаркет шығып кетті да қазір. Ескендір мырза, мен бір нәрсе айтсам болады ма? Қараңызшы, мына кісілер егер де сатылмай жатса, енді ол өнімнің минусы да болуы мүмкін да, бірақ негізі плюсы да бар. Негізі маған көмектесетін бір техника бар да. Егер де затты бір екі кесте сызам, не үшін адамдар сатып алады, не үшін адамдар сатып алмайды. Не үшін бізде в основном фокустың барлығы мына не үшін сатып алмайды деген кетіп қалады да, менде офис жоқ, нау жоқ деп солардың бәрін дүйеге тырысады адам. Енді мен айтам, басты мәселе не үшін сатып алады дегенде болуы мүмкін. Ал ол жерде сіздің немесе жаңағы өнімнің басты бір артықшылығы бар. Сол артықшылықты уверенно қайта-қайта айта беру керек, айта беру керек, айта беру керек. Одан шаршамау керек. Сол кезде негізі результат болады. Қарашы, схема мынау. Жоқ, екі нәрсе бар. Үш элемент бар сатудың основасы. Біріншісі, әрине сен семечке болмаса бір мысалы жаңағы не айтасың, любой бір нәрсе алатын кезде сен кімнен алып жатқаның маңызды емес. Сен бір рет саудада мысалы үшін біз неге барып Чернобыльге барып заттар алдық қой, маған қызық емес оларды, Алена ма, Алесия ма, там Лена ма, или кім сатып тұрған адамдарды, потому что мен алдым кеттім, болды, өмірімде қайтып пайда болмайды. Ол окей, но бірақ біз егер де біздің қалтамызға сәл маңызы бар бір сумма болатын болса, мысалы үшін айталық 75 мың теңгенің аяқ киімі болмаса, постоянно жаңағы кофе болмаса, бір айфон бір нәрсе алатын болсаң, саған бір нәрсе маңызды. Қандай нәрсе? Ол сен сатып тұрған адамды білуің керексің. Өте маңызды нәрсе. Сен деген мысалы үшін интернет маркетинг курсын мына үшін оқимын деп ойлаған болсаң, біздің қазір курстар уже 169 мың там 250 мың теңге ғой уже бағасы. А ол не ренжіме, 250 мың теңге танымай жатамын, ешкім бере салмайды. Қарыз беру сияқты ғой бұл. Мысалы садақаны сен 5 мың теңге, 10 мың теңге, 100 мың жаңағы 500 теңге, 1 мың теңге, может даже 10 мың теңге тастауы мүмкін садақа неге. Но бірақ сен уже ары қарай мен жаңағы күнделікті жіберетін садақаң бар, күніге үш. Ана сумма арызыңызда баяғыда қарамайтын, хелп мына нәрсе десе жібере салатын, қазір уже сумманы көтердің да, уже ойланасың, так так мынау кім, мынау бар ма деп, уже маңызды. То есть сен сатып тұрған адамды білуің керексің. Екінші элемент бар, ол анау заттың құндылығын түсіну керексің. То есть сен не алып тұрады оған білесің, екінші құндылығын түсінесің. Болды, егер сен ол адамды құндылығын танысаң, сатып жүрген нәрсесінің құндылығын түсінсең, үшіншісі единственный нәрсе қалады, бұл ақша. Ақша мәселесі. Ақша жетпей қалуы мүмкін. Ал ол уже құндылық түсінбеуден пайда болады да, то есть ақша.
кезінде айтып отырмын ғой, бір адамға операция жасау керек болса 5 миллион болсын, 3 миллион болсын, а қазір бір Алла тағала шипа берсін, бір бала бауырымыз ауырып 2 миллион 300 мың долларға қазір вакцинаны дәрі не укол салып жатыр. Ойлаңызшы, 1 миллиард теңге уже ананың бір 300 миллион ма жиналып қалды. 1 миллиард теңге бәрі ана басы ата анасы енді шауып жатыр енді ана байғұс действительно жаңағы поддержка басында не қан жоқ. Эмиль деген бала. Ойлаңызшы, ана балалар Атырауда бір жерде кішкентай қалада, бірақ басы үшін, баласы үшін енді действительно шауып жатыр. Мен өзімді бір поддержка көмектесіп қоямын әйтеуір. А не үшін айтып жатырмын бұны? Ойлаңызшы, почему? Потому что керек нәрсе ғой. Ана құндылығын түсініп тұр ғой баласының өміріне. Одан артық қымбат нәрсе жоқ қой бұл енді. Надо будет қазір өзін сатуға дайын да, почка өзі почка сатады да. Неге? Потому что баласы бар. Тура сол сияқты, егер бір адамды сен танысаң, екіншісі сен оның құндылығын түсінсең, үшіншісі ол уже ақшадан проблема болмайды. Вот ақша ғой керек нәрсе болды. И не бар, жаңа бір әдем бар. Бір адамға дейді, кейін бірден болды ғой. Сосын бар, тағы да ол адам тағы да өнім алмауына екі-ақ себеп бар дейді. Или сен адамды ренжіткенсің дейді. Бір сенен бір зат алады ғой. Тағы келмесе, или сен адам ренжіткенсің дейді. Или сен адамға сатпағансың дейді. Вот кейбір адамдар консультацияшы, мынандай адамдар консультацияға келеді. Ол мысалы консультацияға 5-6 рет келіп көрді, жазылып көрді. Сосын көп адамдар екі реттен кейін бір реттен кейін келмейді, жазылмайды екіншіге дейді. Сен не, что, они уходят недовольными, деймін ғой? Жоқ, нормально дейді. А ты продавал им, деймін ғой? Жоқ дейді. Е, деймін ана адам, енді ойлап қалған шығар бар осы деп, сатпады ма біздің неде, там, 5 сеанс бар, осында осындай, міне қазір сұрасы төлесем мынандай баға, былай төлесем мынандай баға. Блин, да не знаю дейді. Өзі түсініп алу керек қой. Иә, кейін ұсынып еді. Мә, қуаныш болса анау прям өтеді екен деймін, конечно, қайтадан айтылдым деймін да, саған уже келіп тұрған клиентке сата алмасаң екі ақ нәрсе, или сен адамды ренжіткенсің, яғни қанағаттанбаған өніңмен, или сен оған сатпағансың да болды да, өйткені оған дейін өнім алып қойған мәселен ол. Бір прикол айтайын ба? Айтыңыз. Андай болу керек сияқты, осындай кезде бізде ана көп кәсіпкерлердің бір істейтін қателігі, әйел адам сияқты болатын сияқты да, әйел адам көп ондай бізге бар ғой, мен саған айтпаймын, бірақ сен түсініп ал мен не қалайтынымды деген сияқты. Бірақ ана айтса, сен оны орындасаң дұрыс емес сияқты болып қалады да. Сен айтқызбай білу керексің деген бір бізге бар ғой. Айтқызып барып істесең, өзім айтып қойдым керек емес дейді. Ең қызығы білесіздер ма? Сол сияқты болмау керек сияқты да. Ең қызығы білесіздер ма? Мынау қарапайым осы фразаның өзі продажаны арттырады да. Адамдар барлық нәрсені істеп береді. Жаңағы 5 этап бар негізі. Танысады, презентация жасайды, болын жабады, істеп береді. Ең соңғы там сату бөлімі бар да. Иә. Әрекетке итермелеу. Соны айтпайды ғой. Просто оформляем заказ, немесе сізге реквизит жіберейін ба, сатып аласыз ба деген сөз ешкім айтпайды. Төлеуге дайынсыз ба деп айтады. Біздің каналға бүгін қазір мынаяққа подписка, лайк және де комментарий жасаңыз. Жазыңыз келгенін көріп тұрмын, бірақ айтпағаннан кейін жасамай жатқан шығарсыз. Бұл бұны call to action дейді. Call to action іс әрекетке итермелеу. Қарапайым ғана нәрсе, осыны қолданса болады. Өйткені сату диалогпен жүреді ғой. Ал бізде сатуда негізі сату менеджерінің негізі бір төрт түрі бар да. Біріншісі мынандай, просто ужас. Адамдар қалай болсын солай сөйлесе береді адаммен. Немесе өзін лайықты емесін деп ойлайды. Ондай чернобыль деген ондай атысы. Трагедия. Екіншісі біздегі сататын адамдар немесе телефон арқылы сатқан кезде өзін справочник сияқты сезінеді қуанышымызда. Тек қана сұраққа жауап береді болды. Артынан сұрақтың артынан сұрақпен жауап беру керек та. Например, там сізде жеткізу қызметі бар ма десе, бар деп жауап береді болды. А, бар, қайда жеткізейін деп сұрау жоқ адамдарда. Бұл екінші түрі. Бұл нарықтағы өкінішке орай 90% там сататын адамдардың қал жағдайы. Оларға өздері жазу керек та. Клиенттің өздері жазу керек оларға. Сатып алайыншы, пожалуйста деп. Сондай мышлемен өмір сүреді өкінішке орай. Үшіншісі бұлар бізге керек, немесе сатушының рөлі осындай болу керек. Бұл закрывальщик. Кәдімгідей кез келген сделканы жабуға ұмтылатын адам. Ол әр сұрақтың сұрақ қояды, жаңағындай артынан сұрақ қойып, анау сауданы жабуға ұмтылады. Осы кезде бір важный нәрсе бар. Негізі сататын адам, егер де сен сатып жатып, ана клиентке сату барысында сен инициативаны өзің қолыңа алу керексің. Өйткені андай зат бар. Кім доп кімде, ойынды сол жүргізеді. Бізде мынау кісі деген ашылып отыр. Мен сіздерді тыңдап отырдым. Анау жасым кіші болғаннан кейін сіздерді сөздеріңізді білмеймін, отырамын осылай. Бірақ атак айтарым бар деді. Атак айтарым бар, иә. Бұл кісіге барып бір бөлек жауап беріп шығару керек пе? Жоқ, әдемі. Сол сияқты төртіншісі не? Төртіншісі. Жоқ, айттым ғой. Жаңағы инициативаны өзіңіз қолыңызға алып, бұл бір мысал айтып жіберейінші көбінесе. Бізде мынандай да, қызға бір сұрақ қойсаңыз.
бүгін кешке не план десеңіз, ана қыз планы жоқ болса да қуа салады. Ну, подружкама барам деп. Бірақ егер де инициативаны алған бір жігіт болып бүйтіп айтса, бүгін сағат 7-де дайын бол, киноға барамыз десе. Қыздар жаз жіберіңізші, сондай жігіттер ұнай ма сіздерге? Ну, бұл Бұл жігіт инициативаны өзі қолған мектеп берген болған жерде. Ақмаржан ханым, ұнай ма сізге сондай қыз жігіттер? Жоқ, қандай жоқ. Сразу инициативаны қолға алады. Жоқ, бүгін кешке дайын болсын. Ол бірден үйтіп жазбайды. Мысалы қараңыз, сату барысында Нұржан мырза сізге үйтіп жазып жіберсе. Барас па? Жазбайды ғой, өкінішке орай жазбайды ғой. Жоқ, инициативаны қолға алған ұнай ма, ұнамай ма? Просто әше бірдеңе. Инициативаны алғандар болады ғой. То есть, мысалы үшін, қандай ресторанға барамыз деп айтпайды. Бүгін мына ресторанға барамыз деп айтады. Болмайды. Лата, что-то қыстап. Ахмаржан ханым, не самое. Целевой аудиторияны зерттеп алу керек қой. Не ұнайды, не ұнамайды. Иә. Ну, иә, қараңыз. Целевой аудиторияңыз біледі сіздің, не істеу керек екенін, қай ресторан ұнайтынын. Сол айтады. Болды. Бүгін осы ресторанға барамыз дейді. Ол бұл жай ғана мысал Қуаныш мырза, бірақ сату барысында ол өзінің бір басында алгоритм болса, қараңыз, бірінші былай жасайық, екінші былай жасайық. Иә, сценарий. Үшінші сіздің там сұрақтарыңызға жауап бере аламын деп өзі бір ана клиентке инициативаны білдірсе, солай да, бізде көп сатушылар инициативасы жоқ, несі жоқ, ана тұрады, аха, бар, WhatsApp-қа жіберейін деп. Ол бұл қалай продажа болмайды ғой. Америкада, қателеспесем, 18 миллион саудагер бар екен, бәке. Сатушы. 18 миллион сатушы бар. Ол ішінде бәрі кіреді, жаңа, магазин бар, анау бар, үлкен автодилерлер бар, жаңа, сетевой, метеу бәрін қоссаң, 18 миллион. Кәсіпкерлермен Қазақстан бүкіл қазақстан. Ойлаңызшы, енді халықтың қателеспесем, 10% жоқ, 350 миллион. 350 миллион. Американ саны 500 миллион. 5% бәке адам. 100 адам болса 5 саудагер. Біз ондай емес қой мына жерде. Біз іш. Осы мен қызық не бар? Тенгерінсі шығып тұрады ғой. Топ профессия, которую в спросе дегенше. Железде бүтін біріншісі директ по продажам ғой. Вот всегда вот солай болады. IT fighting-нан осып кетеді. Бірінші орында директор отдел продаж. Менеджер по продажам. Бұл өйткені мына 4-ші менеджердің типінен туады. Бізде телефонға өздері жауап беріп, өздері сататын кәсіпкерлер көп. Иә, өзі WhatsApp-қа жауап береді, Instagram-ға жауап береді. Бұларды обычно қуанышымызда звезда деймін мен. Өйткені бұл кісілер тойда жүрсе, жауап бергісі келсе жауап береді, жауап бергісі келмесе жауап бермейді. Өзі біледі. Ақша керек болса сатады, ақша керек емес болса сатпайды. Бұл кісілер егер де обороты жағы бір где-то хотя бы там 500 мың асатын болса, қазір оған да келіспеймін, негізі бір отдел продаж алған дұрыс сияқты. Сол үшін туғанда жаңағы нарықта. Мен түсіндім да, мысалы, мен сияқты ұялшақ адамдар бар сатудан. Мен бірақ маркетинг жақсы білемін, мысалы. Сонда адамдардың қасына міндетті түрде сататын адам керек. Мысалы, менің жұмысым просто адамдарды қызықтырып, сайтын жасап, упаковкасын жасап, әдемілеп алып келемін. Трафикін жіберемін. Иә, маған лид ретінде заявка тастайды. Ары қарай менің жұмысым сату болмау керек та. Өйткені мен ол жағы мықты, менен сата алатын біреулердің табиғатынан, мысалы, сөйлесуге қысылмайды ол. Ол нормальный нәрсе, мысалы. Вот сол адамдарға сатқызу керек та. Сұрақ, сіз именно қараңыз, маркетинг емес. Осы сатудың маңыздылығын қайшан түсіндіңіз? Прям сату, ана прям полымыз мысалы айтып отырсыз, прям сату маңызды екен дегенші. Сделканы жабу. Ақша керек болған кезде түсінесіз ғой. Мысалы, уже сен түсінесің де, біраз уақыттан бері қанша заявка түсіп жатыр. Мысалы да, айталық саған күні 100 заявка түседі. Бірақ оның 10 ғана алады. Ол мықты ғой, 10% конверсия деген. Жоқ, мысалы да. А мен мүмкіндігін сезіп тұрмын ғой, оның қазір мен 70-ге мысалы анау 30-ға шейін жеткізе аламын. А неге байланысты? Өнімге байланысты. Иә, өнім мысалы, өнім өте сұранысқа ие, тек қана жаңағыдай звондап, Құлан мырза айтқандай, ұсыну керек болып тұрды да жаңағы телефонмен ше. Сол кезде түсіндім. А, мына жерде үлкен ақша бар. Мен бағанағы сияқты көп табыс тапқаннан гөрі наоборот ұтылып жатқаным көп екен да. Бізде Қуаныш мырза қазір білесіз бе? Отдел продажа бар компания, ол автоматически мен ойымша жақсы құратын болса, бәрін жақсы клиенттерге звондайтын болса, күніге 100-400 адамға звондайтын болса, мен ойымша бұл как минимум 5 миллион, 10 миллион табатын сияқты. Өйткені бізде отдел продажа бар компаниялар аз, ондай көп емес. Полный смысл этого слова. Иә, иә, кәдімгідей. WhatsApp-қа жауап беретіндер емес, кәдімгідей отдел. Иә, отдел продажа бар. А отдел продажа не үшін жоқ? Олар өйткені адамға сенбейді. Жоқ, жаңағы Ескендір мырза сияқты, өнім мықты, өздері келу керек деген логикамен келеді. Ескендір мырза, сізге бір сұрақ. Сіз қашан түсіндіңіз сатудың прям маңызды екенін? 2013-2014 жаңа бизнес бастап жатқан кезде, кеңсенің жалын төлемей жатқан кезде, еңбекақын төлемей жатқан кезде, сол кезде шығар. Иә, ана бір ненкін. Ол кезде менікі бағана сату керек екенін түсінесің, сатпасаң басқа амал жоқ та. Бірақ ол кезде мен үшін сату андай болатын, боль арқылы да. Мысалы, өткенде құламыз айтқандай, айдың бірінші күні жақындаған кезде, сен айдың соңында сен пытырлатып сатасың да, ана ақшаны шыққан кезінде, яғни жалмен еңбекақы шыққан кезде тоқтайсың ғой, болды ары қарай сатпайсың. Не үшін? Өйткені боль да сату.
Анау кім кеше бір айтады да, менде жаңағы Клабхаус деген шықты ғой, сол жерде не отыр, түсінде отыр, не де жаңағы әңгіме қызық болып отыр. Сол жерде айтады да, қазақ тілі отыр, туралы отыр, біздің дейді қазақ тілінде адамдар, қазақ аудиториялары қазақша білмейтін адамдарға біз күледі екенбіз, типа дейді да, біз күледі екенбіз. Шынымен күлеміз енді? Иә, ол рас қой, күледі екенбіз. Сонда дейді бір атақты блогер дейді, Балу деген біздің бауырымыз бар, мықты YouTube-та осы жерде жобасы бар. Сол кісіге не сұхбат беріп жатыр. Мен өзімді неполноценный сезініп жатырмын. Солар күлгеннен кейін дейді да, жаңа қазақ жігіт қой, беріп жатқан блогер. Соны айтамын, бұл не істеуге болады? Айтамын да, сен егер қазақ тілін білмесең, және қазақ тілін білмеген үшін өзіңді кішкене кем санап жүретін болсаң, және саған ол үшін елдердің күлгені ұнамайтын болса, бұны барып Балуға сұхбат беру емес, енді бұның емі. Бұның емі қазақ тілін үйрену деймін да. Ол неге Балуға барып ішін төгіп отыр ол деймін да. Е, ол ішінде айтқан нәрсесі ғой. Сол сияқты ана сатуды түсінген, сатуды бойлар арқылы жаңа не қылған бөлік, оның емі өзіңді қинамайды, оның емі просто сауданың тегін үйреніп ойлап малыза дегендей. Жалпы мен ойлаймын, неге жаңа сату деген нәрсені қайтадан айтылам, бұл тек қана кәсіпкерлерге арналған нәрсе емес. Иә. Иә, бұл қызметкерлерге бізде не болады әрдайым. Анаусы интернет-маркетинг курсында 3-ші айында бізде болды ғой. Ол сұрт деген апта бар. Біз ол кезде білімді ақшаға айналдыру ғой, сол айда. Сол жерде біз группаға бөлеміз. Бірінші группасы жаңағы несі жоба әлі таппағандар, кейін жоба тауып жаңағы кәсіпкерлерге. Сонда жоба таппағандардың сатуы бұл ана жобасы бар, немесе кәсіпкерлердің сату моделімен бірдей емес те, екі бөлек модель. Ол қандай модель? Оның жұмысы, оның сатуы просто жұмысқа тұру. Болды, болмаса алғашқы жобасын алу. Болды. Ол қалай сату мүмкін? Мен алдында бір сторис жасалғам, тегін жасап көр, бұл да сату. Нәтиже бер. Мысалы үшін басында тегін жасап көр. Сату екенін түсініп ал дейсің. Иә. То есть сату деген міндетті түресің, өнімің білем, кәсіпкер болу шарт емес. Сату деген нәрсе, сенің мысалы үшін айтып отырмын, білмеймін, класта старшысы болу сату да, по идее өзің. Болмаса немесе сен айталық, жаңағы үйлену бұл сату. Болмаса сенің жаңағы барғаннан кейін үйленгеннен кейін қайның мен қайнапаңмен егер де қандай да келіннің қайнапасымен немесе жаңағы қайнанасымен үйіндегі проблема болса, ол өзін сатамаған да просто. Ол да сату. Ал бірақ сен қызметіңді білімің бола тұрып сен жұмыс қалмасаң, ол да жаңағы оның ішінде упаковка резюмесі, жұмысы алдындағы несі. Бірақ қайтадан айтамын, жаңағы үш этапты ұмытпаңыз. Бірінші этап бұл қандай? Бұл сізді тану керек. Екінші этап сіздің құндылығыңыз түсіну керек. Үшінші этап бұл ақша мәселесі. Ақша бұл егер сіз таныса құндылығын түсінсе, кедергі ғана ақша болуы мүмкін, бірақ дұрыс құндылығын түсінсе, ақшадан ешқандай проблема болмайды. Бұл жұмыста қалай қолданамыз, қараңыз. Егер де сіз әй шай жоқ, маған келіп Қуаныш мырза, мен сізбен жұмысқа алыңыз десем, мен сізге примерно ішімнен демал деп айтамын. Бірақ былай айтпаймын, ішімнен айтамын. Почему? Таңдау кімсің сен? И қай шоп көрінесің сен? Бұл жерде істеу керек, ол адам таныс болу керек. Елде қандай болуы мүмкін? Өткенде бір позиция істеп жатырмыз, мәке. Ана позиция нереально, как бы, ана жақ келген адамдардың бәрі аузын ашып миллион теңге сұрайды. Окей, проблема жоқ, сұрауға правасы бар, правасы бар. Парақшасына кірсең, мәке, ана тойда бүйтіп отыр ғой, анау. Сұраған айлығы миллионнан жоғары. Жаңағы достар, анда сондай. Е, мына миллион теңгенің картинкасы емес қой, деймін да. То есть, хотя бы сен өзіңнің әлеуметтік желіде бір ретте ақыры сұрайды екенсің ақша. Сұрамасаң обида жоқ. Бірінші очередь тану керек. Ол тану деген сөз қандай? Мынандай деп айтса болады. Қуаныш мырза, мына курсыңызға қатыстым, мықты екен, мынандай нәтиже алдым десе, ол уже танысасың сен. Жәләп уже кейстермен бөлісе, уже адам танисың. Бірінші шарт орындалды. Екіншісі құндылық. Ол адам құндылық қандай? Ол қандай пайда бере алады? Таң білмеймін, мен мына автоворонка мына жерін жөндей аламын, бір воронка жасай аламын, болмаса мен сайтына жөндей аламын, болмаса білмеймін, презентация полностью жасай аламын. Разницы жоқ. Чётки құндылық. Процеспен емес, нәтижемен. Өкінішке орай көп адамдардың проблемасы қайықтан, ол процестен ойланады. Мысалы үшін мен сіз үшін 8 сағат жүре аламын, азынан кешкенін қасыңызда жүре аламын, болмаса айтқан нәрсеңіздің бәрін істеймін. Мен там грубо говоря, мен сіз үшін қиналуға дайынмын ғой. Е, айналайын, мен үшін қиналмай қой, сен маған нәтиже бер. Ал адам нәтиже берсе, та білмеймін, кітап жазуға көмектесемін көп қой, зерттеп беремін, ана мына құндылығын айтса, болды. Ары қарай проблема туындайды, уже не қыласың, уже айлық мәселесі. Уже айлығы егер әрине енді бір ақшаға қатты әсер етпейтін нәрсе болатын болса, мысалы үшін ол жерде енді сөйлесуі мүмкін, бірақ напрямой ақшаға әсер ететін болса, онда пожалуйста, мына процент сенікі деп айта саласың. Болды. Ұшақ схема. Тану керек. Бұл Қуаныш мырза енді сатылмаған несі ғой, негізі бағаны бұл кісілер енді айлық сұрайды ғой. Мен де жақында бір вакансия сұрадым, сразу ай шай жоқ, айлық қанша деп сұрайды.
қой салады. Иә, ол бұлар енді бұл кісілер үшіншілер неге? Сатудың бір 5 этапы бар да, ол ең соңында сату сол жерде презентация кезінде бағаны айту да. Бағаны айтқан кезде ол кәдімгі счет фактура деген білесіздер ғой, счет фактурада барлық жазылады, итого, нандай. Сен шынымен не істейсің? Сен не үшін сондай ақша сұрап тұрсың? Сол кезде ғана сұрау керек қой. Соңында болар енді. А біз анау тура қанша айлық береді деп сұрай салады. А бұл элементарно саталмағанның белгісі. Бағана өзіңіз мысалыңызда киноға бармай тұрып сразу үйленейік деген сияқты ғой. Иә. Әдемі нота болды ма? Не дейміз енді? Әдемі болды. Осымен бүгінгі сату тақырыбы біраз ашылды деп ойлаймын. Жан-жақты ашылды. Мен ойлағаннан қатты ашылды. Сол бір қорытындылап берсек, Ескендіріміз, не дейсіз? Сатуға қатысты қалай сату үйренеді біздің көрермендер? Бағананың түйінін деп ойлаймын. Жалпы сату біздің табиғатымызда бар. Тура сол әрекетті ақша үшін істеуде қиналмау керек. Егер қиналатын болсақ, кішігірім жаңағы айтқан лайфхактар бар, ол көмектеспесе, Қуаныш Мырзаның танысы бар. Психолог бар, дұрыс. Одан бөлек ең маңызды заттардың бірі мен қалай сатам, өзіме бір ең икемді, ең тиімді, бір ыңғайлы жолды тауып алу. Маған ыңғайлы. Өзің, әркімнің өзінің несі бар, иә? Әдем. Мен айтқым келгені, сату барысында сіз егерде қиналсаңыз, бұл нормальный нәрсе басында. Өйткені көптеген кәсіпкер немесе отдел продаж отыратын, ол трубканы алып, звондауы немесе жауап беруі қиындық тудырады бастан кезінде. Бірақ сізге алғашқы 100 транзактадан кейін ол қорқыныштың бәрі түседі. Сондықтан қалай да болсын, болмасын, менде мынандай не болатын. Бізде көп кәсіпкерлер, енді бізде орысша сөйлеседі ғой адамдар. Сол кезде мен орысша сөйлесуден қорқатынмын. Бірақ мен кейіннен кейін орысша сөйлесе бастаған кезде де адамдарға мен кәдімгідей айтатынмын да. Ну, извините, пожалуйста, у меня с русским плохо, но это никак не повлияет там объяснить продукцию деген сияқты нәрсемен айтатынмын да, бірақ мен өзім түсіндіріп 100 транзакцияны қалай да күлкілі болсын, күлкілі болмасын, 100 адаммен сөйлесу барысында сіз сатуды үйреніп кетесіз. Осы алғашқы 100 транзакция сізге қиын болады, сондықтан шыдасын. Және сатуды үйренетін болады. Ал егер де саталмайтын болсаңыздар, және сататын адамды жұмысқа алудан тоже қорықпаңыз. Ол адам сізге көмектеседі. Ал егер де бұдан да басқа сатумен шынымен қиналып жатсаңыз, онда шынымен сіздің қорқыныштарыңызбен жұмыс істеу керек. Онда психолог бару керек. Мен анандай бір мысалға, анандай бір не қорытындылап, бір аналогия айтқым келеді, бір қарапайым аналогия айтқым келеді. Бұл бәрі айта береді ғой, бірақ сонда да бұл басқа бір қырынан. Бұл баланың еңбектеуі сияқты да. Баланың жүруі. Сату біз үшін өмірімізден ағылшынша vital дейді ғой, өте өмірлік маңызы бар нәрсе. Адамға жүру сияқты, жүре алмаған адам мүгедек қой. Бірақ бала кішкентай кезінен еңбектеп жүріп, еңбектеп жаңағы құлайды. Ол алғашқы қадамдар өте ауыр болады оның. 1-2 жасқа дейін, 1 жасқа дейін жаңағы құлайды, үйтеді, басын ұрып алады, жүре алмайды, соғып алады, құлап қалады, бір жерін зақым болады. Бірақ ол бала айтпайды ғой, так, қиын болып кетті, мен жүрмейді екенмін деп айтпайды. Неге? Өйткені оның табиғатында жүру бар да. Ол Құдай тағала сол адамға, Құдай тағала жаңағы балаға сол ынтаны, қайта балада онда инстинктивті біліп тұрған жоқ қой, так, мен жүрмесем қиын болады екен деп. Бұл просто Құдай оған берген. То есть жүрмесе ол толыққанды адам болуы қиын. Балаға 3 жасқа дейін үйрену қабілеті табиғи беріліп қойған. Беріліп қойған. Вот ішінде не бар, по умолчанию бар ол жерде. Тура сол сияқты сату. Сату да сондай. Сен сатпасаң, элементарно сен үйлене алмайсың, элементарно аш қаласың сен, өйткені жұмысқа тұрмайсың. Сондықтан сату біздің табиғатымызда бар. Алғашқы қалай ана біздің бала бір жыл бойы құлап, үйтіп, жаңағы әйтеуір әрең деген еңбектеп басында бүйтіп жүреді ғой, немен жүреді ана? Жорғалап. Иә, жорғалап жүреді, одан кейін барып жай-жай көтенін көтереді, одан кейін барып еңбектейді, оның бәрін неғылады. Ол сияқты сізге бұл жерде де жол қатты қиын болуы мүмкін. Кей барымда тез жүріп кетеді, одан проблема жоқ. Бірақ бұл жүру, бұл қиналу сіздің ойыңызша ойлаған. Бұл того стоит. Өйткені как только сіз сатуды үйренесіз, как только адамдармен коммуникация құруды үйренесіз, Құдай тағала иншалла ақшаңыз сол жерде болады. Бір нәрсе деші қоншы осы жерге. Мынау қиналған кезде бұл кісілер сол клиенттің айтқаны ол өзінің тұлғасына қабылдайды да. Ол тұлғасына емес, шынымен мен қабілетім оған жетпей жатыр деп алса қиналмайтын сияқты. 100-ден мынау бір жерде 20-ға түсетін сияқты. Мен енді тағы да мен ол айтпасам болмай кетеді, кейде болады, айтып көремін да білейін, мен айту керек еді деп ойлаймын. Сонда қазір сол нәрсені қазір есіме түсіп тұр, айтайыншы. Өткенде айттық қой, білім мен ақшаның арасында тікелей байланыс жоқ. Білім мен ақшаның арасында тікелей байланыс жоқ. Байланыс бар, бірақ тікелей байланыс жоқ. Білім көбейсе ақша көбейді деген әңгіме жоқ. Екіншісі, еңбек пен ақшаның байланысы жоқ. Көп жұмыс істедім, көп ақша таптым деген әңгіме жоқ. Ол белгілі бір уақыт деген ол жұмыс істемей қалады. То есть көбірек еңбек, көбірек ақша емес. Бірақ міндетті түрде 100% байланыс нәрсе бар, ол қандай? Ол сату.
сатуды үйренесің, ақшаң автоматически көбейді, болды. Бітті. Бұдан артық корреляция жоқ. Мықты айттыңыз, мықты орындалдыңыз. Ал құрметті көрермендер, бұл біздің енді 10-шы шығарылым болғаннан кейін, бағана Қуаныш мырза мықты-мықты сыйлықтар айтты. Енді шартын айтайық енді, иә? Қалай алады? Әдетте біз жобалап плюс-минус 100-ге жуық адам қатысып жатыр біздің жарыстарға, осында біздің шарттарымызға. Енді 150 мың теңгеден 100 адам қатысатын болса 15 миллион теңге. Мәке, бүгін біздің призовой фонд 150 миллион теңге. 15 миллион теңге. 15 миллион теңге ол қандай деген сөз? Өткенде бір мастер-кластан мен айтқан ғой. Бетіше мастер-кастта жаңағы бонус тұрды, сабақ астында тұрды, 55 790 теңгелік бонус десе бір жазыпты. Ана бонус деп курс қой, сонда тұратыншы ақша маған Каспиме түсе ме, қалай мен Каспиме өнім жіберген қойшы. Ана бонус маған жіберді деп сол жақта ойлап қалмаңыздар, 15 миллион теңгенің несі бар, ақшам қайда депші. 150 теңге беріңдер маған. Ол 150 мың теңгелік курс сату өнері деп аталады. Бұл керемет курс сол жерде. Оны алу үшін шарты өте оңай. Бірінші жаңағы несі мынау хэштегті сіз мен жаңа пост әдемі деп ойлаймын. Пост әдемі, бірақ мынандай пост жазасыз, екіншісі шымандай болсыншы, не түйгеніңіз керек жоқ. Бір көтті бір. Иә, 10 не болды ғой? Иә, өмірді өзгертетін нәрсе айтамыз ғой. Иә, 10 шығарылым болды ғой. Қорытындылап, вот ақыр көріп отырсыз ғой. Вот не түйдіңіз, әрекетіңіз, әрекет болу шарт. Әрекет жасаңыз. Иә, әрекет болу шарт, қараңыз. Үшіншісі, жазған постыңызды негізі болмаса бізді айтыңызшы деп осыны сторизге төртеме саласыз да сторизге белгілейсіз. Ол өшіп қалу мүмкін бөлек емес, біз өлшем емес, айтып берейін қалай болатынын. Қараңыз, бізде 5 адам бар, 5 адам таңдап аламыз. Арасында ең мықты ұнаған постты 5 адам ескендерімізді таңдап алады. Басқа қаладан болатын болса, оны пойызы немесе самолетінің билетін иншалла төлеп беріп Алматыға шақырамыз, бір күндік экскурсия бар, қараңыз. Бірақ таңдаған кезде міндетті түрде сіздің ұтып алған кезде сіздің андай болу керек. Ана скринингіңіз болады ғой, мысалы 20, минимум 23 сағат болу керек. Сторисіңізде 23 сағаттан скрин минимум. 23 сағатта скрин тұру керек. Скрин тұрасыз, ертең біз сұраған кезде скринингіңіз болмаған болатын болса, онда ренжімеңіз, онда біз сіз жарысқа жаңа ұтып алмайсыз деген сөз. Неңізді жаңа аласыз, атет курсыңызды береміз, проблема жоқ, бірақ нені ұтып алмайсыз. Атет экскурсияны ұтып алмайсыз. Ол жерде итак атыңызды аккаунт көргеннен біз кіріп барсақ, біздің белгілемеңіз өте көрініп тұрады сол күні, уақыт жоқ. Міндетті түрде сол. Қайтадан қайталаймын, астында толық шарттар белгіленген. Бізде мынау хэштегпен пост. Екіншісі, қараңыз, логика мынау. Не түсінгеніңіз емес. Осы не бойынша қандай әрекет жасағаныңыз, иә? Үшіншісі, сторизге ана пост салып қажет жоқ. Отдельно сториз тұрып, желательно мына көріп отырып, түсіне айтасыз қысқаша. Не үшін бізге де подписчик келсе, біз енді сонша 15 миллион теңге беріп, подписчик келмесе бір түрлі ғой, біз честно айтамыз бүгін шынайы. Осы шартты орындайсыз, бірақ міндетті түрде сіздің скринингіңіз болу керек. Сторизге түсіргенде 23 сағаттан кейін скрин сіз сағыңыз осыны көрсетесіздер. Бұл кезде не болады? Ескендерімізді қараңыз, ескендерімізді не істейді сіздерге? Айтпайын. Ескендерімізді Құдай қаласа Алматыда сіздермен бірге біздің кампус көрсетеді. Аралатады, көрсетім аралатады бөлек әңгіме. Үшіншісі, бір сабаққа біздің сол уақытта қандай сабақ болды, соған қатысу мүмкіндігіңіз бар. 200 сабақ мүмкіндігі болды, соны қатыса аласыздар. Үшіншісі, Ескендерімізді. Сабақ сол күні болатын сабақтар. Қай сабақ болса, соны көрсетесіз. И төртіншісі, Ескендерімізбен бірге жақсылап тұрып, Алани деген керемет ресторан бар, сол ресторанда барып шешесіздер. Ескендір мырзаның керемет хит сөздерін естіп тұрып. Мә, Ескендір мырза, не деген бақытты адамдар, иә? Мә, действительно бақытты. Комментарий жазсын, маған айтыңызшы, жазбай жатыр ғой. Жазсаңыздаршы, өтініш. Елі не істеу керек енді? Елі тоқтатсақ осымен онымен, иә? Тоқтатып па? Иә, тоқтатсақ онда несімен ешкім жазбайды. Онда сіз не айтасыз? Комментке не үшін тоқтамау керек екенін жазсын десе. Вот, мә, оған бөлек. Не атасыз оған? Оған бөлек атамын. Ошым, неге мынау біздің бұл бөлек осы парақшаның астында, неге біздің бұл бағдарлама тоқтамау? Тағы да 10 бағдарламаға созу керек болды ғой, сериалдаршы. Продлили на второй сезон дегенді қуанасың сол сияқты. Екінші сезонға не үшін біз созуымыз керек соны айтасың. Арасында ұнаған ең мықты адамға міне беремін. Мәке, мен қараңыз. Бизнес симфония. Екінші болма, бізге айтылмаған құпия. Үш кітапты біреуіне қол қоямын да, 5 адамға беріп жүремін. Өз ақшасын төлеп. Болды ма? Не болды енді? Әдемі болды. Бүгінгі эфир де әдемі болды, сыйлықтар да әдемі болды. 10-шы сериямен біздің бірінші сезон осымен тәмам. Сыйлықтарға қатысу үшін бүкіл шарттарды айттық. Екінші сезонда көрсеткенше сау.